Оян. Ассаламу алейкум, дархандал айлы. Қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін сейсенбі, күндеріміз берекелі және де жақсы жаңалықтарға толы болсын дейміз. Аумин, құрметті көрермен. 14-ші қараша хабар арнасында тікелей эфирде Оян таң хабары жұмысын бастайды. Бүгін сіздерді қандай қызықтармен, жаңалықтармен қуантады екен біз. Алдымен кім қалай оянғанын білеген бірінші. Әдеттегі самбодан Қазақстан ұлттық құрамасы Армения астанасы Ереванда өткен әлем чемпионатының үздік үштігіне еніп қорытындылады. Оянды ел қоржынына Арнұр Қуатай, Әлібек Зекенов, Гүлдана Әлмұханбетова, Шынар Абатова, Талғат Жиынтаев сынды спортшыларымыз қола медаль, ал Еламан Қойшыбаев пен Маргарита Бажаева күміс қосты. Ал жарыстың нақ бітер күні 80 келіден жоғары салмақ дәрежесінде Арайлым Әбенова алтынға ие болды. Арайлым осылайша тарихи жеңіске қол жеткізді. Сүйіншілеп тұрып қуана айтатын жаңалықтардың бірі міне осы. Өйткені бұл Қазақстанның самбодан әлем біріншілігінде ауыр салмақта алған алғашқы алтыны. Қуаныштымыз Арайлым да өзге де спортшыларымызға жарайсыздар деймістер. Бәрекелді, құтты болсын дейміз. Сондай-ақ, бүгін блогер Мерей Әбілова сырғалма танып ұясынан ұшып оянды. Ол ұзату тойына қазақи нақыштағы ерекше образды таңдаған жұлдызды қалыңдықты ортаға әнші Жазира Байырбекова алып шықты. Ал құрметті көрермен, бүгін жалпы қысқаша өзіміз алдымен аңдатып айта өтейік, денсаулық тақырыбын көтереміз. Оның ішіндегі қан диабеті, оның алдын алу жолдары және тауарды таңдаудағы біздің неге мән беруіміз керектігі жайында сөз етеміз. Сондай-ақ бізге әлемнің ең үздік 13 жасқа дейінгі баянында орындаушы Радмир келеді, онымен сұхбаттасамыз. Жалпы өздеріңіз білесіздер, құрметті көрермен, әдеттегідей сіздерге тосын сый, талай-талай қызықтар, соған қысқаша аңдатпа дәл қазір. Назарларыңызда. Оян. Кез келген адам бизнес коуч бола ала ма? Қарапайым қала тұрғынын сынап көрдік. Қорытындыны сәлден соң сюжеттен көріңіз. Қазақстаннан Қытайға визасыз баруды жоспарлағанда нені ескеру керек? Бұл бастаманың салдары қандай? Студияда саясаттанушы тарқатып айтады. Женгілдікпен сатып алынған затты дүкенге кері қайтарғыңыз келеді. Бірақ мүмкін бе, жоқ па деген сұрақтың жауабын таба алмай, баруға қысылып жүрсіз бе? Құқығыңды біл айдарының бүгінгі шығарылымында Балғын Балқарбай жауап береді. Алыстамаңыз. Оян. Алмас, енді біз әдеттегідей әр таңымызды немен бастаймыз? Әдемі әнмен бастаймыз, құрметті көрермен, дәл қазір бізде Альбина Шардарованың орындауындағы кавер шоудағы үзінді аяулы әні. Қабыл алыңыздар. Негіз осы Альбинаның даусы өте нәзі, құлаққа жағымды. Сонымен қатар бұл кавер әлеуметтік желіде 3 күннің ішінде 400 мың қаралым жинапты. Альбинаның өзінің парақшасында. Енді бір аптадан кейін қанша қаралым жинаған айтуға уәде бер көрерменге. Уәде берем. Құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Есімдер туралы әңгіме қозғағым келіп тұр. Фильм кейіпкерлерінің, мүмкін бір шығарма кейіпкерлерінің, бірақ көбіне кино кейіпкерлердің есімдері бар, таныстарың бар ма еді? Олан көрейін. Арнольд деген сияқты. Жоқ, таныстарың барлығы аты Бейбарыс, Сол Алмас, сол Дәурен. Қарапайым өзіміздің есімі. Қазақтың есімі. Мен бұны неге сұрап тұрмын? Себебі ресми дерек бойынша, құрметті көрермен, Қазақстанда 104 Гарри, 3 Рон, 18 Рональд өмір сүреді екен. Бұл дегеніміз жаңа туған баласын кино туындыдағы кейіпкерлердің есімімен атайтын қазақстандықтар аз емес деген сөз. Оған қоса 2 Сириус, 8 Джеймс және 114 Лили бар. Ал ең танымалы, мына енді өздеріңіз құрметті көрермен көріпсіздер ғой, бұл Гарри Поттер франшизасының кейіпкерлерінің құрметіне берілген есімдер. Ал ең көп таралған Қазақстанда қандай есімдер ойлайсың? Енді мен кішкентай кезімде көрген. Көрген? Кино, әлде ол мультфильм секілді сынды, бірақ кино. Артур шығар. Неге? Өйткені мен сценарийді көріп қойғанмын деші. Жоқ, ол бөлек қой. Негізі, бір атымды қалып тұрым, андай бір шкафқа кіретте, бір басқа табиғатта пайда болатын бір кино бар емес па? Иә, Хроники Нарнии. Иә, иә. Содан Артур. Және Король Артур бар. Иә. Сосын біздің Оян таң хабарының сценаристерінің бірінің есімі Артур. Қазақстанда Артур деген Артур Төлепов бар. Артур Асқарұлы бар блогер. Сондай Қазақстанда жалпы 18645 Артур өмір сүреді екен. Барша Артурларға қайырлы таң дейміз. Оян таң хабарына сәлем.
Негізі, Алмас, білесің, осы бана көрсетіп жатырмыз ғой, Гарри Поттердің кейіпкерлері. Сол ролін сомдаған актер, яғни Дэниел, ол Ұлыбританиядағы ең-ең қымбат актерлардың бірі екен. Сонымен қатар, жалпы деректерге сүйенсек, бұл ең бірнеше сериядан тұратын киноның жалпы барлығының түсіруге, қателеспесем, 125 миллион ақш доллар жұмсалған екен. Бірақ оның пайдасы одан 2 есе көп. Өйткені Дэниел әлі күнге дейін сол кино арқылы әлі күнге дейін өз жалақысын алып тұрады екен. Мен кеше сол Дэниел Рэдклифф туралы бір қызық, мен киноманмын ғой. Дэниел Рэдклифтің жаңа Гарри Поттердің рөлін сомдаған көзілдік таққан кішкентай бала сол франшизаға қатысқан үшін алған қаражатынан 18 миллионға жуық доллар қаражаттың бірде-бір центін жаратпаған. Неге деген сауалға ол, мен ол ақшаны жаратпаған себебім ақшаға құнығып кеткім келген жоқ дейді. Өзі қарапайым ғана өзінің жаңа әкешесін беретін ақшасын көріп, сөйтіп өскен екен кішкентайынан, көрдіңіздер ме? Философия қандай кішкентай кезінен. Ал енді біз ары қарай жалғастырамыз. Тағы айтарым бар ма еді? Иә. Ал. Драко Малфойдың сомдаған актер бар ғой. Иә. Сол қазір біздің Астанада жүр дейді. Есіңде ме? Біз оны ұстап алып эфирге алып келеміз бүгін біздің. Құрметті көрермен, ары қарай жалғастырайық. Жалпы, өздеріңіз білесіздер, қазір құрметті көрермен, мына екеуі судыратып, әңгімені неғылып созып кетті. Мен Бозторғай жылы ұя телехикаясы аясындағы викториналық сұраққа тез және бірінші болып жауап беремін. Дұрыс жауап беремін деген көрерменнің назарына алғашқы сұрақты оқиық, иә? Иә. Нұрлан мен Қарлығаның балалары шоққа піскен картоптың көшеде кездескен әжеге нешеуін сатты? Тағы да бір рет оқу керек сияқты мына сұрақ. Ұзағынан екен. Оқиық қайтадан. Негізі, бұл өте байырат тұрсаң жеңіл сұрақ, тағы да оқиын. Нұрлан мен Қарлығаның балалары шоққа піскен картоптың көшеде кезескен әжеге нешеуін сатты. Дәл осы сұраққа құрметті көрермен WhatsApp желімізге жазып, өзіңіздің аты жөніңізді жазуға ұмытпаңыздар. Сонымен қатар қай қаладансыздар, сонда жазып кетіңіздер. Өйткені біз қазір жеңімпазды анықтаған кезде соның барлығын айтуымыз керек. Сондықтан құрметті көрермен, мына экранда көріп тұрған нөмірлерді WhatsApp-ты WhatsApp қылып бөлік сақтап қойыңыз, эфир желісін бөлік сақтап қойыңыз. Бүгінгі шығарылым аясында, барысында біз көтеретін тақырыптар аясында өз ойыңызбен бөлісеңіз болады және жаңа қойылған сұраққа міндетті түрде дұрыс жауап беруді ұмытпаңыз. Ал құрметті көрермен, өздеріңіз білесіздер, әріптесіміз Құдай берген алдаған жақсы көреді, пранк түсірген жақсы көреді. Бір сәтке бизнес коуч болып берсеңіз екен, тікелей эфирге шыққалы отырмыз деп қала тұрғынын бір сынап көрген екен, тығырықтан қалай шығар екен, бірге көрейік. Оян. Иә, тікелей эфирге бір бас бір адам болып берш, сөйлеп берш басқа адам. Асыл сәтін. 3 минут. Асыл нағашын. Жақсы, рахмет. Тікелей эфирде адам болып берш, бір спикер болып берш. Тікелей эфирде. Иә, қазір мен айтамын, не айту керек екен. Ана адаммен келісіп болғанбыз ғой. Ол кемеймін дейді да. Сон басқа бір кісімен сөйлесемін болады дейді да. Ол бизнес коуч қой, бизнес тренер. Білесің ғой енді интернетте көп па, анау өз өзіңе сен, бизнеспен айналыс деген секілді. Ше сол уақытта айтып берсең болды. Иә? Қазір мен іштегілермен сөйлесіп жүрейін, ә? Алло. Тез-тез қосып жүресіздер ма? Тікелей эфир ғой, ә? Шамайлап келтіре бересің ғой, тоқтап қалмай, ә, сөйлей бересің ғой. Қайырлы күн студия, расымен мен қазір жастарға жалпы кез келген азамат бизнесмен бола алады, кәсіпкер бола алады деген идеяны қозғап жүрген, формуласын үйретіп жүрген тәжірибелі бизнес коуч Арман Тұрсынбаевпен сұхбаттасқым келіп тұр. Арман, ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Арман, қазіргі күні, енді бүгінгі күні трендтегі кәсіптерді айтып берші, немен айналысқан жөн қазір? Трендтегі кәсіптер қазіргі көп салада бар ғой енді. Мысалы? Мысалға қазіргі қозғалыс бизнесі болып жатыр, көлік бизнесі бар. Өзіңнің өміріңе мысал келтіруге болатын шығар осы сәтте. Енді бізде продюсерлер хабарлап айтып жатыр, Арман Тұрсынбаев 5 миллион айналымға шықты бір айда, иә? Осы жақында ғана бастаған екенсің, ол қандай кәсіп түрі? Ол кәсіп түрі жеке бизнес кәсіп түрі еді. Ол мебельмен айналысу, например, мебель құрау
үйдің жиһаздары бар. Үйдің жиһаздары мен кухня жиһаздар, үйдің мебельный, спальный жиһаздар. Осы Астанада форум өтті, халықаралық бизнес форум. Сонда Джек Ма келген екен, Алибабаның президенті деп айтсақ болады. Осы Джек Ма мен сұхбаттасқанда сөйлескен екенсің. Қандай ой айтты? Қандай адам екен ол өзі? Джек Ма енді ол кісі өзінің кәсібімен айналысқан кісі, тоже көп салада айта бергенде, енді қай жағынан айта береміз, енді ол кәсіп жайында сөйлестік. Арман, енді өзіңізден көрермендерімізге тікелей эфир соңғысы болсын, енді осымен аяқтайық. Мотивация болсыншы. Мотивация жастарға, енді жастардың қолынан келмейтін ісі жоқ. Бәрінің ойына, адамның ойына не келіп, не кетпейді, қолға келген нәрсені бастамасын алып кетсе, ары қарай жөнімен бола береді. Басын бастау, басы қиындық болғанмен ары қарай жалғасып кетер. Белгілі бизнес-коуч Арман Тұрсынбаев осындай кеңес айтады. Сізде бір орында отырып қалмаңыз, кәсіп ашыңыз, жұмыс істеңіз. Рахмет сұхбат беруге келіскеніңізге. Студия, сөз өзіңізде. Вот бизнес-коуч болмыз, тик-токта отыр, әңгіме айтатыншы. Сізде ойды жинақтай алмай қалған кезде қоя салдыңыз ба дедім ғой сұрақтарды. Инстаграмда, тик-токта бизнес-коучтар бар ғой. Дәл сондай айттым ғой, ешқандай несі жоқ. Негізі ше? Аяқ астынан. Рахмет. Негізі ше? Есімің кім? Рауан. Рауан, пранк деген білесің ба, иә? Ай, сен білмедің осыны. Қандай арман деп қоямын арман. Жақсы, Рауан. Рауан, иә? Рауан, бізге рахмет келіскеніңе. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз жалғастырамыз тікелей эфирдеміз. Енді ғана қосылып жатсаңыздар, жаңа күн жақсылығымен келсін дейміз. Иә, Алмас, саған бір сұрағым бар. Сұрақтарың таусылмайды екен де. Таусылмайды. Негізі, сен киім алып, ол киімді қайтып сол дүкенге қайтарып берген кезің болды ма? Әрине. 14 күн ішінде заң бойынша мен қайтарып беруіме болады емес. Қандай себептермен қайтарасың? Көбіне дүкенде киіп көргенде тура болғандай не істейді? Сол дүкенден үйге жеткенше себіріп кетемін ба, сондай бірдеңе келмей қалады да қайта барып тастайтын кездер болады. Неге ол сұрақты қойдым? Негізі әдетте киім алған кезде кассада сатушы жеңілдікпен алынған тауарды қайтаруға болмайды деп айтады. Жеңілдікпен? Иә. Негізі тіпті тақтайшаға жазып қоятындарды да кездестіреміз, иә. Негізі бұл қаншалықты заңды? Жауабын құқығыңды біл айдарында көресіздер. Құрметті көрермен, Алмас, сенде де көресің. Тамашалай. Оян. Жеңілдікпен сатып алынған затты қайтаруға бола ма? Жеңілдікпен сатып алынған заттарды айырбастауға немесе қайтаруға болмайды деген ескертуді дүкендерден жиі кездестіреміз. Бұл көбімізге таныс жағдай, иә? Жеңілдікпен сатып алған дүниеңізді тура жеңілдіксіз алған дүние секілді қайтара аламыз ба? Заң бойынша қалай? Заңсыз және бұл тұтынушыларды жаңылыстыруға келіп соғады. Немесе акционды товарлар, олар да жаңағы басқа тауарлар сияқты 14 күн ішінде қайтарылу керек. Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңының 14-ші бабына сәйкес, оларды 14 күн ішінде қайтарып беруге құқылы. Енді сізге қайтаруға болмайтын заттардың тізімін ұсынамын. Дәрілік заттар мен медициналық бұйымдар. Іш киім, шұлық бұйымдары, жануарлар мен өсімдіктер, метражды тауарлар, яғни барлық түрдегі талшықтардан жасалған маталар, жасанды тері, кілем бұйымдары, тесма, сымдар, баулар, кабель, линолеум, пленка, желім. Ал тауардағы ақауды көре тұра, сатып алсаңыз, оны қайтара алмайсыз. Себебі сіз мұнымен келістіңіз деген сөз. Сонымен қатар міндетті түрде сатып алғаныңызды дәлелдейтін факт болуы тиіс. Сатушы затты қайта алудан бас тартқан жағдайда өзіңізге көмегі тиеді. Ал егер қайтарылмайтын жағдайда сіз наразылық хат жазуыңыз керек. Ондай жағдайда ең бірінші біздің комитет үш сатылы қарауды енгізді, заңға енгізді. Онда ең бірінші наразылық хат жазылады, екінші сатушы
қарастырылмаған жақта, мысалы, егер субъект Астана қаласында деп айтайық, мына Астана қаласының тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне өтініш жазу арқылы жүгіне алады. Ал үшінші, бұл жағдайда мәселе ушығып жатса, кері қайтару мүмкін болмай жатса, онда азаматтық сотта шешілетін сұрақ болып табылады. Сатушы тұтынушыға тиісті сападағы тауарды қайтаруға және айырбастауға немесе ақшасын қайтарып беруге міндетті. Өз құқығыңызды біліңіз, сауатты болу әрдайым сәнді. Оян да құқығыңды біл. Оян. Мінеке құрметті көрермен, бұл ақпаратпен міндетті түрде бөлісу керек. Сондықтан Оян QZ Instagram парақшасына тіркеліңізде дәл осы сюжеттің шығарылымын, достарыңызбен бөлісіп, тарқатылуына септігіңізді тигізіңіз. Сондықтан жаңаға балғының айтқан сөзі қандай керемет. Сауатты болу әрқашан сәнде. Ал құрметті көрермен, жалғастырамыз. Қазақстандық ауыр атлет Илья Ильин қазақша сөйлеп үйреніп жүр. Ол осыған дейін біздің бағдарламамызға да келді, бірақ сұхбаттар орыс тілінде болғанымен қазақ тілін меңгеріп жүргенін айтқан еді. Жақында ғана Инстаграмдағы парақшасында 14 жасқа толған қызы Миланана қазақ тілінде құттықтап бейне жазба жариялады. Сәлем достар, сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Астанада жаңбыр жауады, бірақ менде жүрегімде бақытты. Бүгін Миланамның туған күні. Милан 14 жаста болды қазір. Сол, мен өте бақыттым. Милана, жаным, мен сені сүйемін. Негізі спортшының барынша тырысып жүргенін және де қазірдің өзіне едәуір жақсарып қалған қазақшасын көрген желі қолданушылары дән риза. Бұған дейін Қазақстан үшін көк етін жыртып, көк туды биік көтеру үшін әлемдік додаларда зіл темір көтерген Илья осылайша отандастарының ықыласына тағы да бөленіп жатыр. Мақтанышымыз келесі жылы тіпті қазақ тілінде блог жүргізуге уәде етті. Бейне сәлемдемеге зер салыңыз. Достар, сәлем қазақ тілі. Мен есім Илья, мен қазақ тілі үйреніп жүрдім. Қазір мен жаттығудамын. Құдай қаласа, келесі жылы мен кішкентай сұхбат шүлдеде беремін. Специально для телеканала Хабар и передачи Оян. Бәрекелді. Өзіміздікі оқып қалып дейсің ғой, көп адамға үлгі көрсетіп жатырмыз. Әрине, сен айтып кеттің ғой, негізі сауатты болу ол сәнде деп. Сонымен қатар дәл қазір қазақша сөйлеуде сәнде болып дамып жатыр. Тек қана Илья емес, Илья өзіміздің адамымыз ғой. Шет елдің басқа ұлттың адамдары қазақ тілін өзі үшін кәдімгідей оқып жүр екен. Сонымен қатар мені қатты сүйсіндірген дейінші, қатты мені қызықтырған ол Илья Ильиннің әйелі. Кәдімгідей қолдау білдіріп, сонымен қатар бірге қазақша сөйлеп әлеуметтік желі жүргізіп бастаған екен. Бәрекелді. Кеше көріп қатты қуанып қалдым. Тамаша, сол сынды мысалдар өте көп. Құрметті көрермен, қысқаша ғана алмастан қызық дерек айдарады. Бұдың деп ашылды да, айта өтейін, әлемде ешқандай өзені жоқ бір мемлекет бар екен. Ол Сауд Аравиясы. Сен білсеңіз, Google-дан көрсеңіз болады. Неліктен өзен жоқ екенде сөзінде жазылған. Түсіндің бе мен айтқан деректі? Көзім бағырайып сен. Мен ойлап қалған сұлы. Сонда мұсыр мен қалай сұлы өзен жоқ деп. Қазір құрметті көрермен, сіздерге бір ғана өтініш бар. Хабар арнасынан алыстамаңыздар, бізде жарнама. Оян. Құрметті көрермен, дәл қазір бізде қызықты Айдар. Айтып кеттік қой, негізі қазір тілді қазақ тілін білу сәнде деп. Сонымен қатар бізде тіл жанашары Азина Насимолланың тілінді біл Айдарында жаңа жаңа бағытта түсірілген сюжеті. Дәл соны назарыңызға ұсынамыз. Бір көріп шайық. Оян. Қалды. О, сәлем достар, қайырлы таң, күндеріңізге сәттілік. Біз Махаббатпен театрдамыз, арнайы жоспарымыз бар. Сәлем достар, мен театрдам жүріңіз. Менмен бірге үйренемін. Мен жаңа сөздері үйренемін. Театрға бірге жүріңіздер де? Бірге жүріңіз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, қайырлы күн. Ең алдымен Махаббат, біз киімімізді тапсырамыз, сұрт киімімізді тапсырамыз. Сұрт киім, это как? Сұрт киім, бұл бізде верхняя одежда деп аударылады. Яғни, сдавать бұл тапсыру. Тапсыру. Аха, верхняя одежда бұл сұрт киім. Келіңіз, пальтеңізді алайын. Ой, рахмет, Азиза. Қасы жоқ. Саламатсыз ба, менің ке. Рахмет.
Енді номер бұл номер. Номер. А қандай номерім? Екі. Екі. Тамаша. Жақсы, енді мен де пәлтемін тапсырайын. Жақсы. Енді не істейміз? Енді жүр, залға барамыз. Барамыз. Кет. Күнделікті қарбалас тіршілік пен сырлы сахнаға уақыт таба алмаймыз. Бірақ осы жолы біз махаббат пен театрға арнайлап уақыт бөлдік. Көңіл шат, тіпті көпшіліктен бірнеше сағат бұрын ерте келіп алдық. Ондағы мақсатымыз махаббаттың ауызекі қазақ тіліндегі сөздік қорын шыңдау. Яйын жақындап қалдық махаббат, қазір кіреміз. Сен билет ұмытпадың ба? Ұмытпадың ба, это что? Ұмытпадың ба, не забыла сөзінің аудармасы. Жаттап ал, ұмытпадың ба. Ұмытпадың ба. Я дұрыс, қайсы алып келім. Не забыла. Вот они. Жарайсың. Шүркеттік тапсырамыз. Сәлеметсіз бе, мынау біздің екі билетіміз. Мінекей, алыңыз. Рахмет. Рахмет. Я, келіп қалдық. Енді 13 и 14, я? Я, достар, бүгін біз тек қана қойылым көру үшін ғана келген жоқпыз, я, махаббат? Саған осы ретте бір сұрағым бар. Театр мәдениетіне қатысты қандай заңдылықтарды білесің? Театрда адам өзін-өзі қалай ұстау қажет? Первый. Человек должен прийти в театр в опрятном и в классическом виде. Дұрыс айтасың, махаббат, енді осыны қазақша аударайық. Ең біріншіден кез келген адам. Кез келген адам, қайталаңыз. Кез келген адам. Кез келген адам. Театрға келгенде. Театрға келгенде. Жинақы әрі. Жинақы әрі. Классикалық үлгіде. Классикалық үлгіде. Киінуі керек. Киін керек. Киінуі. Киінуі. Керек. Керек. Киіну, бұл бізде одеваться сөзінің аудармасы, иә? Одеваться. Ал жинақы бұл опрятно деген сөз. Классикалық үлгіде бұл классический сөзінің аудармасы. Второй. Главное не опаздывать, так как вы можете помешать другим зрителям. Жақсы, шулымауға жетесіз, иә? Біз сияқты сәл-пәл ертерек келіп отырса, ешкімге кедергі келтірмейді. Жақсы, оны былай аударайық. Бастысы кешікпеу. Бастысы кешікпеу. Кешігу бұл бізде опаздывать. Кешікпеу не опаздывать. Без опоздания дейміз, иә, кезде. Егер кешіксеңіз. Егер кешіксеңіз. Егер бұл бізде если. Ага. Егер кешіксеңіз, если будете опаздывать сөзінің аудармасы, егер кешіксеңіз. Егер кешіксеңіз. Егер кешіксеңіз. Егер кешіксеңіз. Өзге көрерменге. Өзге көрерменге. Кедерге келтіресіз. Кедерге келтіресіз. Кедерге келтіресіз. Бұл бізде будете мешать сөзінің отырмасы. Жаттадық қой, иә? Кедерге келтіресіз. Кедерге келтіресіз. Жақсы, дұрыс. Третий. Поставьте свой телефон на беззвучный режим. Иә, дұрыс айтасың, махаббат, осы мен қойдым ба телефонды, қоймадым ба? Ұмытып кеттім. Жақсы, кейін қоярмын. Ұмытпауымызға жет. Театрға келгенде телефонды үнсіздік режиміне қойыңыз. Қайталаймыз. Театрға келгенде. Театрға келгенде. Телефонды. Телефонды. Үнсіздік режиміне қоямыз. Үнсіздік режиміне қоямыз. Қоямыз. Керемет. Үнсіздік бұл бізде беззвучный сөзінің аудармасы. Үнсіздік. Үнсіздік. Достар, осымен бүгінгі біздің махаббат екеуміздің театр мәдениетіне қатысты сөздік қорымыз, жинаған заңдылық кеңестеріміз тәмәм. Соңғы қорытынды сөзіміз қандай? Оянда қазақша сөйле! Мәдениет сөз. Мен бізде сұлап... Первый закон. Оян. Құрметті көрермен, өздеріңіз түсінген шығарсыздар бірден. Студияда қазір Аружан, шебер Ақерке Айткелдінің көмегімен
қыштан ыдыс жасамақшы. Тақырыбымыз адам топыраққа жақын жүреуі тиіс деп. Өйткені бұл біреуге ермек болып көрінуі мүмкін, иә, бірге біреуге жай ғана жаңа қалай дейді, әуестік болып көрінуі мүмкін, бірақ бұл денсаулыққа, адамның өте көп органдарына, ойлау қабілетіне, моторикасына пайдасы зор өнер түрі. Қайырлы таң, Ақерке ханым, қош келдіңіз. Қазір сіздер не істеп жатсыздар, және жалпы осы қыш құмыра жасау, сазбен жұмыс істеу өнерінің пайдасы жайында айтыңызшы. Біз қазір негізі бұл бізде таза саз Қапшағай қаласынан келеді, қазір таңда Қонаев қаласынан. Иә. Қазір ең алдымен құмыраның бірінші кезеңін жасап жатырмыз, орталығын. Тура ортасына, дәл ортасына қойып, центровкасын шығаратын боламыз. Негізі сонымен қатар алмас бұл тек өнер емес, сонымен қатарға терапия болып танымалып келе жатыр ғой. Маған қызығы негізі бұл терапиямен жалпы осы құмдармен жұмыс істеу қандай адамдарға болады, қандай адамдарға жұмыс істеу керек? Бұл негізі аутизммен ауыратын балаларға, онкологиялық және де адамның жеке жүйесін тыныштандырады, сондай ақ ойлау қабілетіне, қол моторикасына, кіші моторикаға өте пайдасы зор. Білімше негізі қазір бүгін істейміз сұрақтарды осыған. Қазір центровкасын жасайтын боламыз. Сізде мен сияқты тура ортасына қойып, астын жабыстырып аламыз. Айналдырып. Сулаудың қажеті жоқ па? Жоқ, қазір әзір керек емес. Негізі білімше сіздің өзіңіздің қоласыңызда ерекше балалар бар, иә? Сабақ үйретесіздер, иә. Сол жайында айтып кетсеңіз. Ерекше балалар ол бізге аптасына екі рет келетін болады. Олармен арнайы мастерлар бар, жұмыс жасайтын. Негізі бұл өнер ғой, оған да бір икем керек, иә? Сонымен қатар маған өзіме қызық болып тұрғаны, сіз бұны үйрендіңіз бе? Әлде бұл сізге берілген бір аталарыңыздан, әжелеріңізден берілген бір не ма? Жоқ, ондай емес. Негізі мен кішкентай кезімнен неге өнерге сурет салғанға жақсы көремін. Сол себепті осындай саз терапиясы қазіргі таңда енді дамып келе жатыр ғой Қазақстанда. Сол арқылы. Сол істі дөңгелетіп жатырмын дейсіз ғой. Иә, бұндағы негізгі нәрсе, бірнеше рет айттық қой, бұл кез келген жастағы адамға пайдалы. Әсіресе қазір ана жастар өздерінше лав стори түсіреді, осылай, иә? Иә, танымал. Иә, астанам жұппен келеді. Иә, жұппен келіп бірге құмыра жасап, жазу қалдырып. Қазір екі шетінен ұстаңыз. Ана қара. Алақанмен ұстай беріңіз. Алақан ұстаңыз. Қолыңыз сулап отырыңыз. Қатты күш салудың қажеті жоқ, екі қолыңыз тепе-теңде ұстап тұру керек. Мен алып жатып күшімді былайынан ұстап тұрамын ғой деймін, Аружанның шашыратқанына қарап. Бетімді жала салайын ба? Бұл қазір енді Ақерке ханымның қол жетімділігі жайында айтайықшы, бұл өнердің. Әр қалада бар. Қол жетімділігі қалай жетімділігі? Негіз Қазақстан бойынша барлық қалаларда бар, иә? Бар. Құрылғыларды біз қажеден алсақ болады мысалы? Біз бұны Қазақстанда негізі өзіміздің неде жасайды, бірақ астаном шет мемлекеттерден заказбен алып тұрамыз. Құрметті көрермен, қазір Ақерке мен Аружанның осы саздан не жасайтынын, не шығатынын, яғни бірге көреміз жарнамадан кейін, сондықтан хабарда болыңыз. Оян. Қолыңыз бірге. Оң қолмен кішкене қысып тұрасыз, үшке қарай. Дұрыс, сол қолмен я бірге көтересіз. Енді сыртынан тегістеп алыңыз. Құрметті көрермен, міне, бұл менің негізі алғашқы құмырам емес, бірақ соңғы рет 4 жыл бұрын жасағам. Сол үшін кішкене қиындау болып тұр. Маған қызығы негізі ашылғандарыңызға бір жылдай болды, иә? Иә, бір жылдай болды. Бір жылдай дегенде уже екінші жыл кетіп бара жатыр. Осы уақыт аралығында ерекше бір қызықтарыңыз келді ма, сізге есте қалғандай? Иә, келген. Айтып беріңізші сол жайында. Негізі романтикалық кешке бізде основном жұптар келеді ғой, бірақ сол күні біз жұп
көбінесе жұптар келетініне сет бойлап, ол кезде негізі балалары жұна ата-аналарына романтикалық кеш жасаған, кешке жақын. Сонда егде жаста үлкен кісілер, я? Я егде жаста үлкен кісілер. Қанша жаста болды? Ол кісілер 50-60 сондай шамасында. Ал негізі 80 жастағы ата-әже келеді деп естідің рас па? Я келеді. Сонда олар жиі не істейді? Немерелермен бірге келеді основном. Тож құмыра жасайды. Негізі үлкен кісілерге де күйбелең демалып, мұйлары тынығып. Сіз негізі бұны қазір кәсіп ретінде де дүңгілетіп отырсыз ғой. Яғни менің айтқаным тұрғаны, осы кәсіп түрімен айналысып, шеберлік курстарын өтіп, өзде жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп. Я өзіміз негізі айналысуына болады. Я курстар. Аха. Бізде бар, негізі біз балабақша мектептерге барамыз, выездной. А, иә? Я выездной мастер-класс. Мына балаларға тартып. Балаларға өте қызық болады. Тамаша. Негізі бір қалай деп баламасы ретінде пластилинді айтуға бола ма? Алдымен қолдың ұсақ моторикасын дамытып алып, кейін осылай қыш жасау өнеріне бейімдеп алуға болады. Қызықтырып. Балаға және де балаңызбен бірге отырып, құрметтерімен өзіңізде айналысып, мінекей Ақерке ханым сияқты кәсіп көзіне, нафаға көзіне айналдырып алсаңыз болады. Енді бұл қазір көрерменнің көкейінде пайда болған сұрақ қой. Енді бұл кәсіп түрінде ашылғанмен шамамен айлық немесе бір кварталдық табыс қаншалықты екен, құпия болмаса, Ақерке ханым өзіңізде? Негізі мен білімше бір сағаты 10 000 теңге, иә? Иә. Бір сағат 10 000 теңге. Бізде негізі екі түрлі пакет бар, стандарт, VIP деген. Ол арнайы фотосессия, видеосъемка жүргізіледі процесс кезінде. Және де өзімен бірге 3 күннен кейін алып кетеді жасаған құмыраларын. Салыстырмалы түрде сіздегі баға ол қымбат болып есептеледі ме, әлде керісінше арзаны ма? Астана бойынша? Астана бойынша, бізде орташа. Орташа. Сонымен айлық табыс қанша? Ол құпия бола салсын. Құпия бола салсын. Жетеді ғой бірақ? Иә, жетеді. Миллионның үстінде бар ма? Я бар. Енді миллионнан ойлаңыз, сіз және жұмыс беруші болып есептелесіз ғой. Қол астыңызда бірнеше адам жұмыс істейді. Олардың жалақысын беру керек, салық төлейсіз, мүмкін жаңағы жалға алып отырған шығарсыз. Жалға алып отырмыз. Соның барын есептегенде қолыңызға бір қазіргі кездегі орта болып саналатын жалақы қаражат өз қолыңызға қалады, 300-400 мың көлемінде. Ал негізі осы қыш құмыралар жасау, жалпы топырақпен жұмыс істеу, құмен жұмыс істеу, ол сізде бала кезіңізден пайда болған қызығушылық па, әлде не түрткі болды деген білген ғой? Мен негізі бөлеммен бірге барғанмын мастер-классқа Алматы қаласында. Негізі өзім Алматы қаласынанмын. Сол жақта барып, қызығып, Астана қаласынан сұрастырып, біліп көрдік. Содан кейін осы жақтан ашуға бел будық. Негізі бала кезімізде жиі топырақпен бауырсақ жасап, үй жасап оны екен деп қой. Топырақтан бауырсақ деген қалай? Біз жасайтын болдық, бауырсақ жасап, оны бүйтіп-бүйтіп жейтін дейтіп, кейтін тапын едік. Негізі балаларға сол түрткі бола ма? Осы қыш құмыралар жасауға, бастауға, сол кезде балалық шақтағы ойын ойнап жүріп жа? Я негізі болады. Қараңызшы, мен дұрыс жасап жатырмын ба? Я дұрыс жасап жатырмын. Қазір енді не істейміз? Губкамен текстеп аламыз. Одан кейін формасын шығаратын боламыз. Бізге Ақерке ханым бұған дейін эфирге келіп, екі құмыра жасап, оның біреуінің жасалуына өз көмектесті. Оян және Хабар деген жазумен жасап берген еді екі құмыра. Бүгін пиала жасаймыз дейдіңіз, е? Кесе жасаймыз. Кесе және құмыра жасайтын. Кесе жасап, оған да оян деп жасып қойсақ? Бүгінгі күнді жасып қойық. 14-11-2023 деп. Негізі келетін адамдар қандай не жасайды жиі? Негізі құмыра, тарелка, кесе.
Арқылайдың дұрысы. Ал ең қиыны, не ұзақ уақыталатын қандай құмыралар немесе әдістер? Сүт қиятын. Сүт қиятын? Ол кішкентай болады, ол неге қиын? Оның жұмысы көп. Ручкасын өзін жасау, өте қиын. Бірақ біз қазір жасамаймыз, ә? Иә, қазір оған жасамаймыз. Сіз жаңа нені? Шикізатты, яғни на сазды қапшағай қаласы, ой, қонай қаласына тапсырыс беріп алдырам деп отырсыз ғой. Келісі қанша тұрады? Менің айтқым келіп тұрған, қазір көрерменде мүмкін қызығып, осы кәсіп түрін бастап, қапшағайдан, ой, қонай қаласынан тапсырыс беріп, және қонай қаласынан басқа қандай жерде сатады? Негізі осы Астана қаласының маңайында Екібастұз қаласында сатады негізі. Бірақ біз сол Алматы қаласынан үйреніп қалғандықтан сол жақтың өнімін аламыз. Тұрақты клиенттің дейсіз ғой сонда. Қанша тұрады сонда бір келісі? Бір келісі 500. 500 теңге? 500 теңге. Бір қазір сіз жаңа бір келісін қойдыңыз ба? Иә, бір келісін. Бір келіге. Яғни бір кесеге бір келі саз кетеді. Иә. Оны жасау үшін 10 мың теңге төлеу керек. Сіз ағыркемен бірге жұмыс істейтін адамдар сияқты мен сауда. Жазылыңыз, кешке келіңіз бір кесе жасау 10 мың теңге деп. Енді я өзге де пайдасы жайында айтып отырайықшы, Ақерке ханым. Біз жаңа айтып отырмыз ғой, балаларға кішкентайынан осындай ұсақ моториканы дамытуымыз керек. Ересек адамдарға да бұл ана бір терапиялық сеанс ретінде жүйке жүйесін орнына қалпына келтіретін сияқты. Я әрине. Кішкентай балаларға да көмегі де зор, және де үлкен кісілерге де. Жұмыстан шаршайды көбінесе, сол кезде миын тыныштырып, солай демалып қайтады. Мамандардың айтуынша, жалпы балалар пластилин болсын, осында қыш жасау болсын, оригами өнері деген бар. Жалпы адам екі қолмен бірдей жұмыстай отырып, әлдене жасайтын болса, оның көп деген қарттық кезде көбіне пайда болатын Альцгеймер сынды, деменция сынды аурулардың алдын алуға болады дейді. Және бұл есте сақтау қабілетін өте жақсы дамытады екен құрметті көрермен. Сондықтан жай ғана, мінекі өздеріңіз көріп отырғанда, ермек шоу элементтері бар, жай ғана әуестік сияқты болып көрінгенмен өте зор пайдасы бар өнер түрі. Егер де сауалыңыз бар болса, құрметті көрермен, эфир желісі ашық. Ең астаналық бар. Қойсаңыздар болады. Ақырында ішінен сыртқа қарай итеріп отырмыз. Сол кезде пішінін жасайтын боламыз. Негізі қолдала тұрмыз. Сенің кесең термос сияқты шығып келе жатыр ма? Сол сияқты, сол сияқты. Бірақ бұл гүл салуға болады сияқты, бұл жерге. Негізі қазір ортасынан үстіге қарай қысып жасаңыз, мен шығаратын боласыз. Құпия болмаса, мына бір аппарат қалай аталады және қанша тұрады? Бұл аппарат гончарный круг деп аталады. Қазақшасын білмедім. Негізі жаңағы айттым ғой, шетелден заказ береміз, Қытай елінен. Қанша тұрады? Біреуісі 100 мың теңге дейді тұрады. 100 мың? Иә. Ал біздің Қазақстанда алатын болсақ 300 мыңдай. Неге қымбат бізде? Себебі бұл шетелден алып келетін болғандықтан біздікінде кішкене көбейтіп сататын сияқты. Айырмашылық жоқ, иә? Иә. Енді көтере береміз. Қатты қыспаңыз. Ішіп алған құмыра болдық жаңа. Негізі алмас, келесі өзің жасайсың. Мен жасап қойған ғой, содан кейін осылай отырған. Өзімше дәл осында болған, негізі қазір өзімше кісі отырған. Әйтпесе тура осылай мен де. Басын көрдіңіз ғой, қисық болып тұр. Қоржа-қоржасын шығарып, қисық. Негізі маған түзу болып тұрған сияқты. Қазір тоқтатсаңыз. Сен менің көзілдірімді киме, саған түзу тұрған Қоржа. Енді астындағы артық сазын алып тастаймыз. Алмас, негізі бұл терапия бізде қазір. Иә, дұрыс. Мен үндемей тұруым керек. Сондықтан сен жүйке жүйең тынышталып жатыр, менімен ұрыспа. Ішке гармонияңды бұзба. Мінекей кішігірім ғана құмыра шықты. Бәрекелді. Бұны деген кезде андай әртүрлі түстерге бояп сатады ғой дүкендерде. Тастармен безендейді. Иә, ол пешке күйдіріліп, глазурмен сыртын қаптайтын болады. Бояп. Қазір біз бірақ ангоп бояп алып келдім, сонымен бояйтын боламыз. Негізі бұл құмыралардың осы қыштан жасалатын бұйымдар кебуіне
киімі 5-6 сағат керек, біз қой? Жоқ, 5-6 сағат емес, 3 күнде. 3 күн? Негізі, бірақ толық кебу 1 апта. Ааа, сондай ма? Маған қызығы, бізде мысал бұл жүрде әртүрлі заттыр бар, бұл біздің сыйлықтарымыз көрімендерін бізге берген. Осында ұтыстыр жасайламыз ба осы құмдармен? Осы сазбен, я жасайламыз? Жасайламыз. Ол жынағын ол сіздерде тұрған, ол кептірілген және де күйдірілген ғой. Пешке күйдірілген, 1000 градуста. Содан кейін боялып, бұл және айналып тұрған кезден мынандай етік шығара алмайсың ғой? Жоқ, бастап қысын шығарып алып, содан кейін уже қолмен, иә. Ал бұнда тәрелкені ше? Иә, болады тәрелке. Мүсінші, мүсін. Абай атамыздың бюсті тұр ғой. Иә, болады, мүсіншілер негізі жасайды ғой. Оны да күйдіру керек, иә? Иә, оны да күйдіріп, өздерінің техникалары бар. Бірақ бұл ұстаған кезде құмнан жасалған емес сияқты болып тұрады. Сондай ол күйдірген кезде бір нәрсе қоса ма? Жоқ, оны күйдіріп, 1000 градуста күйдіріп алғаннан кейін бояйды ғой. Глазурмен бояп, сосын уже қолдануға да болатын болады. Яғни біздің құмырамызды біз сөйтіп күйдіріп, газурмен бояп, дәл осындай жасасақ та болады. Иә, болады. Су құйып қойсаңыз да болады. Қандай күшті. Енді губкамен сыртын тазалап алыңыз. Иә. Бәрекелді, құрметті көрермен, мінекей біздің сіздерге айтып, дәріптеп көрсеткіміз келген нәрсе, бұл өнердің денсаулыққа аса пайдасы. Сондықтан өз қалаңызда бар болса міндетті түрде бір рет, я 100 рет естігенше, 1000 рет естігенше бір рет көрген артық дейді ғой. Сондықтан жай ғана барып көрсеңіздер болады, бір құмыра жасап өзіңізге кемінде естелік етіп, мінекей қазір Ақерке ханым оны бояп та жатыр. Сіз өзіңіздің кесеңіз дайынсыз сыңайлы, иә? Иә. Аружан енді қазір өзінікін жасап, аяқтап шығарады. Біз келгеніңізге мың алғыс айтамыз, Ақерке ханым сізге. Күніңіз сәтті өтсін, кәсібіңіз өрге дөңгелей берсін. Үлкен орталыққа айналыңыз дейміз. Амин. Сондай кезде студияға эфирге тағы да өзіңіздің шәкірттеріңіз бен көмекшілеріңізді студияға келіп бізге үлкен құмыра жасап беріңіз. Маған бір сұрақ қызық болып тұр. Енді қан топырақтың иісі шығып тұр ғой. Бізде жүкті әйелдер, иә, олар топыраққа жерік болып келеді. Мәссаған, құмыра жеп отырған әйелді көріп. Сол жағдай түсінде болды ма? Осы жасап отырып бір жегісі келіп кеткен сәттер. Жоқ, негізі на вкус пробовать етеді основном келгенде. Иә? Егер сонда ес топырақты жақсы көретін кісілер солай. Ал бірақ жерікті қыстап ондай. Майонез, кетчуп жағып жеп алсаң дейсің. Негізі сұрағаным, менің жақын танысым дәл осы жерік болып, топырақты күнде жеп отырады екен. Ол негізі зиян ғой? Жоқ, ол арнайы жейтін топырақ шығар. Жоқ, осы құмыра жасайтын. Құмыра жасайтын, сас. Оны бірінші десіп тұрмын. Жақсы, рахмет тағы да, алғыс айтамыз сізге келгеніңізге. Мінекей құмыра осылай болып шыға келді, құрметті көрермен, сіздерге де кеңес береміз терапия үшін. Бізде қазір жарнамалық үзіліс, хабарда болыңыздар, пультті лақтырып жіберіңіздер. Күтеміз. Оян. Қадірменді көрермен, хабар арнасында тікелей эфирдеміз. Күн сейсенбі 14 қараша, жақсылығымен келсін дейміз. Қазір кезекте тұрған бейне материал отандық өнімге арналған, оның ішіндегі біздің күнделікті міндетті атрибуттарының бірі және үнемі жоғалтып іздеп артынан табылмай жүретін шұлықтар, құрметті көрермен, отандық өнімді қолдайық деген сөзді айта отырып сюжетті назарларыңызға ұсынамын. Оян. Сәлем, мен шұлықпын, Қазақстанда жасалдым. Еламан, Олжас, Айна және Назерке деген еңбекқор адамдардың арқасында дүниеге келемін. Шұлық жануар терісінен, жүннен және түрлі материалдардан тігіліп дайындалады. Машинамен тоқылған шұлықтар 16-шы ғасырдың аяғында пайда болған. Бір-бірімізге ұқсамай, әдемі болып шығу үшін алдымен бізді компьютерде кескіндейді. Дизайнымыз өзгеріп отырады. Қысқа немесе ұзын қоныш, қалың жұқа осылай түрлене береміз. Ендігі кезекте таңдалған үлгіні алып, жіпті аппаратқа жібереді. Жіптерді елімізден және көрші өзбек ағайыннан алып келеді. Кез келген шұлық 5 түрлі жіптен дайындалады. Станоктан жұп болып шамамен 6 минутта шығамыз. Бірақ әлі шұлық қалпымызда емес.
Одан кейін айна апайдың қолына түсеміз. Бұл жерде шұлық қалпына келтіріп тігіп береді. Солсын бізді осындай формаларға кигізеді. Ыстық парлы пешке алып кетті. Терлеп тепшіп 20 минутта әрең дегенде шығамыз. Ал біздің осы кішкентай ғана өндірістен айна қанша жұп болып шығатынымыз қызық па? Онда тыңдаңыз. Күніне біз мощность, негізі максимальны мощность, біз 10 мың пар шығараламыз бір суткада, екі смен жұмыс дейтін болса. Ал айна болса, көбетсеніз. 8 адамның қол күшімен 5 жыл қатарынан бізді өмірге әкеліп жатыр. Елге менен не пайда? Ел ішінде ғана жүрмей әлем аралап, экономикаға пайда тигізуді көздеп отырмын. Ал суырмаңызда менің түр-түрім бар. Жылдың қай мезгілінде болмасын, жаныңыздан табыламын. Тіпті қыс мезгілінде мені қатты іздейсіз. Ал енді сапасын тексеруге тілші апайымыз бала бақша балақайларына кигізіп тексеріп көруге келді. Балалардың қозғалысын жақсы білесіздер. Міне, көргендеріңізді жүрісіне шыдап бердім. Сапалы екеніме көзіңіз жетті. Баға жағынан да шетелдік қарсыластарымнан әлде қайдарзындаумын. Мен мықтымын, сіздерге әр қашан жылулық сыйлағым келеді. Ал сіз Қазақстанда шұлық шығатынын білдіңіз бе? Оян. Құрметті көрермен, өздеріңіз жақсы білесіздер, 10-шы қарашадан бастап Қазақстан мен Қытай арасындағы визасыз режим күшіне енді. Осы тақырыпты біз қазір студия төрінде саясаттанушы Талғат Қалиев мырзамен талқыламақшымыз. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Енді бұл визасыз режим кімге тиімді? Оның сол деген сынды өзіңіз түсінген шығарсыз, әр түрлі қара Қытай қаптап кетсе деген сыңайлы қазақстандықтар тарапынан ой пікірлер білдіріліп жатыр. Оның бәрі енді стереотип деген сөз болады. Әр адам өзі бір нәрседен қорқып отырады, білсе де білмесе де ол жағдайды. Бірақ ол енді жан жақтан жұрттың ойы ғой, ол адамның өз ойы емес. Ол көрген емес Қытайды, болған емес, бірақ қорқып отырады. Қорқып отырады. Сол стереотип дейді, ол стереотиптер көп болады. Әр түрлі стереотип бір мысалы. Әр түрлі халыққа байланысты, әр түрлі бір этностарға байланысты, немесе бір адамдарға байланысты. Бірақ мұны тура бізгіздеп айтуға болмайды, өйткені визасыз бір ай ғана болады. Мысалы, Қытайдың азаматтары бізге бір айға келеді. Сосын 30 күн досын кету керек, қазақтарда Қытайға барғанда 30 күн бола алады. Ол енді бұрында бар еді. Қытай, біз мысалы, Қытай, Израиль, Еуропа, ақшы елдерінің азаматтары 30 күнге Қазақстанға келеді. Қытай азаматтары 14 күнге келеді. Қазірден бастап енді қазақтар да баратын болды 30 күнге, қытайлар бізге 30 күнге баратын болды. Ол былай қарағанда қытайларға көбінесе түгел көрген жоқ, олар бұрында келетін визасыз. Енді қазақтар баратын болды. Оның енді артықшылықтары жайында айтайықшы. Қазақтарға ең бастысы мысалы, ол бірден мемлекетке үлкен көрсеткіш. Ол сенімнің көрсеткіші, осы біздің азаматтарымыз сол тәртіпті, тәртіп бұзбай, заңды бұзбай жүретін, сондай бір тексеріс керек жоқ деген, мысалы, террорист елдер бар, немесе бір сондай әлі халық тарап іспеген, сондай елдерден визамен тексеріп, ақын-ақын жібереді, мысалы, елдеріне қорқады. Бізде бұл басқалар қорқпайтын деген сөз. Екіншісі, ол кезінде 90 жылдары болса, есіңізде ме, бізде тауар жоқ болып кеткен кезде. Сол кезде бізді Қытай құтқарған деп, Қытай мен Түркия. Қаралы пакеттімен көшеде. Сол біздің қаншама азаматтар соның арқасында күн көріп жүр осы күнге дейін. Бірақ олар бұрын Қытайға бару үшін бірталай уақыт виза күтіп отырады. Сосын ол виза деген өзі алу
консулдық жиын деген бар. Ол да бір біраз шығын. Оны осыған сосын ол таварға салады. Сосын, мысал, айна бір рет барады ма, екі айда бір барады ма, айтыр, виза күтіп-күтіп, сосын бір барады, тауар алып біледі, сосын оны асықпай сатады, сосын тағы визаны ашып, үлгірген соң тағы барады. Ал қазір болса, ол егер коммерсант тез-тез жүріп жүрсе, жылдам-жылдам, ол тауарды да тез сатуға тұрмысады. Тауарды тез сату үшін баған түсіреді. Сосын оны консулдық шығын анауында деген жоқ, кез келген кезде бара салады. Ол бір баған түсірген соң, қалғандарды түсіре береді. Сосын, мысалы, бұрын, мысалы, мың адам баратын болса, қазір 10 мың адам барады ма? Иә, осы дәл осы сәтте сұрап қалайықшы, 10-шы қарашадан бергі осы күнге дейінгі, енді 4 күн өтіп отыр ғой. Бірақ бастапқы бір көрсеткіштер сізге белгілі ме? Жоқ, оны мемлекеттен сұрау керек, біздің енді мемлекет, біздің шекара қызметтері, олар көріп отырады оны. Ал жалпы мына қарақтай қаптап кетеді деген бір көрсеткіштің несін көр, айдайық, иә. Мен бір қарап едім, осы былтырда ма, 2 жыл бұрын ба? Иә. Қазақстанға ол кезде визасыз 14 күнге келе беретін. Сол кезде жыл сайын Қазақстанға бір 64 па 68 мың адам кіреді Қытайдан. Сосын сол 64 па 68 мың адам қайта кетеді. Ол көп па аз ба? Сол 64 па 68 мың арасында соның көбі өзінің қазақ бауырларымыз Қытайда тұрады. Бірақ Қытай азаматтары. Иә, Қытай азаматтары, сондықтан паспортта көрініп тұрады Қытай екен. Ресей азаматтары болса 2 миллион адам келеді. Сосын өзбек азаматтары болса 4 миллион адам келеді Қазақстанға. Кіреді де шығады. Сондықтан 60 мың адам деген ол сол бізге Еуропадан да келетін адамдар саны сол шамалас. Бір қапта басып кеткен қытайлар жоқ бізге. Оларға сосын бізде енді көшіп келеді, қаптап кетеді деген ол да бір жалған әңгіме, өйткені Қытайдың қазір тұрмысы өте жоғары. Ол бірден. Сосын Қытайдың климаттары бізге қарағанда жұмсақтау. Бұл жерде ең алғашқы артықшылық екі ел арасындағы сауда-саттық қарым-қатынасы күшейе түседі дейсіз ғой, жақсы. Оның бәрі сол визасыз режимдегі жасау деген ол әр ел тұрмысады, өйткені ол бірталай экономикаға даму береді. Иә. Мен білуімше, ең бірінші визасыз режим 2017 жылы 3 күнге ғана болған, сосын 14 күнге көбейді, қазір 30 күнге. Ол алда уақытта көбеюі мүмкін ме, әлде осылай қалады ма? Жоқ, 30 күн деген ол стандарт қой. Стандарт, я мысалы, Ресеймен бізде 90 күн регистрациясы жүре аламыз, бірақ содан кейін бәрібір регистрация жасау керек. Түркиямен 90 жылдардан бастап 30 күн көшкен 30 күн. Сосын мүмкін ең көп болса 90 күнге дейін барады, бірақ оны 90 күн ба 30 күн ба коммерциялық сол іссапарларға ол осы мағынасы жоқ оның. Біз қазір Қытай елінде Хабар агенттігінің тілшісі Руслан Абдуалиев меншікті тілші болып Қытай елінде қызмет етуді бастады. Бұған дейін Хабар агенттігінің тілшісі онда болған жоқ еді. Дәл өзінен қазір бейне байланысқа тікелей эфирге шыға отырып, дәл сол 10-шы қараша күні қателеспесем өзі Қытайға алғашқы рет визасыз өткен еді. Өзінен тікелей сұрап алғымыз келді. Руслан, қайырлы таң. Қайырлы таң. Естіп тұрсыз ба бізді? Қайырлы таң. Алмаз. Қайырлы таң, Руслан, жаңа бізді естіп отырған шығарсыз. Біз өзіңізді бірінші сол 10-шы қараша күні визасыз Қытай еліне сапарға шыққаныңызды білеміз. Бұрынғыдан қазіргі құжаттарды рәсімдеу айырмашылығы жайында айта өтіңізші. Алмас, бұл жерде қиын ештемесі жоқ. Бұрындары бұған дейін 10-шы қарашаға дейін біздің азаматтарымыз тек виза, алдын ала виза рәсімдеу арқылы, бір ай бұрын, екі ай бұрын виза рәсімдеу арқылы ғана кіріп келсе, қазір қолыңызда көп паспорт пен билетіңіз болды. Барасыз, ұшақтан түсесіз, ана жерде өткізу бақылау пунктінен өтесіз. Әрине енді талаптар бар, шекарадан өткеннен кейін жаңағы жүгіңді тексеру, басқа-басқа деген процедуралар бар, ол заңдылық қой. Ал бірақ виза талап етілмейді ең бастысы.
паспортпен билетің болса болды, кіре бересің. Ана жерге барып, өзінің процедуралары бар, барлығы көрсетеді. Басқа ешқандай мәселе жоқ. 30 күн бойы келіп, Қытайдың ішін аралап, қай бағытта болсын, туристік бағытта, демалуға, жаңағы түрлі-түрлі сауда жасауға, кәсіпкерлік, бизнес, іскерлік деген сияқты бағытта келіп кетуге болады. Тек шектеулер бар, ол қалай? Жұмысқа орналасуға болмайды. Жұмысқа орналасуға болмайды, оқуға болмайды және миссионерлік шаруалармен айналысуға болмайды деген шектеулер бар. Қалғанның барлығында шектеу жоқ. Бұл өте ыңғайлы. Сіз 10-шы сол қараша күні Қытай еліне бара жатқанда байқаған жоқсыз ба? Өзіңізбен бірге қанша қазақстандық шықты Қытайға қарай және қандай мақсатпен мүмкін сұхбаттасып тілдескен шығарсыз? Ол жерде сұхбаттасуға мүмкіндік болған жоқ. Себебі біз түнгі уақытта түстік ұшақтан. Сондықтан ол жерде, білесіз ғой, аэропортта, әуежайда адамдардың бары асығыс болады. Дегенмен қазақ азаматтары, өтіп жатқан азаматтар болды, бірақ мен сіз визасыз өттіңіз ба, сіз визасыз өтпедіңіз ба деп таңғы 4-те немесе 5-те сұрауға біреуден анықтауға мүмкіндік болмағандықтан оны нақты айта алмаймын. Бірақ мен осында болғандықтан алдында жоспарым бар. Бұйыртса енді әріптесіз ғой, білесіз, жаңалықтарда бір айдың қорытындысынан материал жасау, яғни бейне сюжет жасау жоспарында бар. Яғни біздің елден қанша қазақстандық келді, қанша жаңағы шекарадан өтті деген сияқты алдын ала бейне материал жасау жоспарында бар, оны білет боламын. Бәрекелді, Руслан мырза, біз онда сол сіздің материалыңызды асыға күтеміз. Және жұмысыңызға жеміс тілейміз. Қызметіңіз, жаңа қызметіңіз құтты болсын дейміз, амандықта Қазақстанда кездескенше. Жақсы, рахмет. Мінекей, енді біз Талғат мырза жаңа айтып отырмыз ғой, бұл жердегі қазақстандықтар білу керек жеңілдіктер және шектеулер. Біздің азаматтар да ол жақта жұмыс істей алмайды, ондай визасыз кірген соң қытайлықтар да бізге келіп жұмыс істей алмайды. Тек қана туризм немесе осы жылдан бір тауар сатып алып сосын кету деген ол енді дүниежүзілік практика. Ол бүкіл жерде солай. Жұмыс істеу үшін шетелдік азамат ерекше бір рұқсат алу керек. Ал біздің мынау туристер көп баратын болды қазір, иә. Өйткені Қытайдың өзі бір медицинасы ерекше. Оны емделуге барады, сосын жалпы курорттары бар. Курорттарды өте арзан, жақсы. Мысалы, Түркияға бізде қанша азамат барып тұрады сол сайын демалуға. Сол Хайнандары бар, соған бәріне баратын болады. Сосын біздің студенттер көп. Өйткені Қытай деген өте дамып келе жатқан ел. Олар дүниежүзінің екінші экономикасы. Технология жағынан керемет дамып келе жатыр. Университеттері өте мықты. Сондықтан біздің жастар барып сол жақта оқып жүрсе, олар технологияда біз жаққа технологиялар тартады, бірталай жетістіктер тартады. Сондықтан өйткені Қытайдың тәжірибесі өте керемет. Олар сол еңбекқор халық. Дүние жүзінде ең көп жұмыс істейтін сол Қытайлар деп ойлаймын. Өйткені бүкіл бәрі сол жаққа нелерін, кәсіптерін ауыстырып жатыр. Бірталай америкалық компаниялар сол жақта жұмыс істейді. Жалпы сіздің кеңесіңіз Қытай еліне жаңа визасыз режимін пайдалана отырып, сапарлай отырып та біршама жаңашылдықпен танысып, өзіңізге идеялар жинап. Шамасы келген адам барып қайту керек. Қытайды көру керек. Қытай деген өзі біздің ата-бабалар біздің кезінде Жібек жолы дейді ғой. Сол Жібек жолында тұрғанда, Жібек жолының бойында тұрғанда Қытаймен, парсы елдерімен біз сауда жүргізтіруші едік. Сол кезде біздің аталарымыз Қытай тілінде білетін, парсы тілінде білетін, біздің қазір тілімізде қарасақ бірталай көшкен сөздер де бар. Парсы философиясынан бірталай аламыз да, Қытай философиясынан бірталай тәжірибе жинаймыз да. Ешқашан ешкімнен қорықпай, сонда біз көшпенділер осында ашық сезіммен жүре береміз. Бізде мынау Кеңес одағы кезінен бе пайда болған бір сондай қорқыныштар бар. Бірақ оның бәрі жалған сөз. Өйткені қазір дүниежүзінде ешкім ешкімнен қорықпайды. Заңды бұзбай, дұрыс сауда жасап жүрсе,
бәрі бір-біріне ашық. Сондықтан Қытайға барып, Қытайды көріп, тәжірибе жинау деген қазаққа өте пайдалы. Жалпы, қазір аға буын өкілдері жақсы түсінетін шығар. Мен әрбір қазақтың отбасының үйінде біреу бар, немесе бір танысы бар, сол Қытаймен Қытайға барып келіп жүріп, бір сауда-саттықпен айналысқан. Дәл сол менің бала кезден бірге өскен бір досым, алдымен чемодан сатты, сол Қытайға барып келіп жүріп. Чемодандар сатқаннан кейін велосипед, фен сатты, өзге сатты, басқа сатты, сонымен қазір өз елімізде үлкен Қытай автоконцернінің өкілдігінде жақсы қызметте жұмыс істеп отырған жайы бар. Сондықтан құрметті көрермен, жаңа мүмкіндік, жақсы мүмкіндік деп қана көруіміз керек осы бір визасыз режимді, иә? Біз Талғат мырза, сізге келгеніңізге көп алғыс айтамыз. Кеңестеріңізге, өз ойыңызбен бөліскеніңізге дейміз. Күніңіз сәтті өтсін. Және де менің әріптесім Руслан Абдуалиев айтқандай, бір ай көлеміндегі осы Қазақстан мен Қытай арасындағы қанша адам келді, кетті деген материалды бәріміз асыға күтеміз. Сондықтан, құрметті көрермен, хабарда болыңыздар дейміз үнемі, ал бізде қазір өзіміздің Қазақ елінің тұмса табиғатына сапарлайық деп ұсыныс береміз. Қадірменді көрермен, эфирімізді жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Алмас Тоғай және Аружан Ғали. Бос Торғай, жылы ұя телехикаясындағы бірінші викториналық сұраққа мен дұрыс жауап бердім бе екен деп отырған көрермен, назар салыңыздар. Алғашқы сұрағымыз Нұрлан мен Қарлығанның балалары көшеде кездескен әжеге шоққа піскен картоптың нешеуін сатты деген сауал қойылған еді. Сонымен қазір бәріміз бірге экранға қарай отырып, бірінші дұрыс емес жауап берген нұсқаны көрсетек дейді продюсерлер. Алғашқы бірақ дұрыс емес жауап екен 5 картопты 7, 13-те. Енді дұрыс жауабы 3 картоп дейді. Сонымен кім дұрыс жауап берді екен кәріміз бәріміз бірге көреміз қазір. Қайырлдан 3 картоп сатты дейді 07-12-де. Бірегі өтте бейінал қазір бізге бұған дейін жазған хабарламаларына қарағанда өтте белсенді көрермен екен. Құттықтаймыз. Қайырлдан үш деп жаза саптық. Қысқа нұсқа уақыт өте. Рас, өйткені сұрақ қолды ма бірден жауап беруге тырысатын көрермен өзі білет. Бұнда қарап қалу, сан соқ қалуға болмайды. Сондықтан біз құттықтаймыз, әкімшілеріміз сізбен міндетті түрде байланысқа шығады да, марапатыңызды қолыңызға табыстау мәселесін нақтылайды. Енді екінші сұрақты оқиын. Ана, түрде өкпетті ой, екінші сұрақ. Беконның арманы қандай? Құрметті көрермен, бұл сұрақты тағы да қайталап оқимын. Беконның арманы қандай? Дәл осы сұраққа әдеттегідей кім бірінші жауап береді, сол біздің жеңімпазымыз атанады. Бізде сыйлықтар дайын. Әлеуметтік желіге, яғни WhatsApp нөмірімізге жазсаңыздар болады. Ал ендіше, құрметті көрермен, беконның арманы қандай екенін бәріміз бірге эфир барысында білеміз. Ал қазір бізде жарнамалық үзіліс. Хабарда болыңыздар. Алсаңыздар. Оян. Мүмкіндік қашанда бар. Дәл осы сәтте бірнеше сарапшымыз жаңа атап өткен спортшылардың сыналар сәті. Расымен де Қазақстан құрамасы үшін біз жанкүйерміз, қолдау көрсетейік және тарихта алғаш рет керемет әлемдік додаға қатысуымызға мүмкіндік бар. Бұйырсын.
Я ал біз эфирімізді жалғастырамыз. Елордада бокстан 6-шы жазғы спартакиада жарысы басталды. Жекпе-жек олимпиадалық жүйе бойынша өтеді. Ерлер 13 салмақ бойынша жеңімпазды анықтайды. Турнир жеңімпаздары алдағы уақытта өтетін ірі халықаралық жарыстарда ел намысын қорғайды. Ендеше доданың алғашқы күндері қалай өткенін бейнематериалдан көрейік. Оян. Астанада бокс мейрамы басталды. Бұл елімізде 4 жылда бір өтетін ерлер арасындағы спартакиада. Жарыста биылғы әлем чемпионатының жеңімпаздары және 176 былғары қолғап шебері бақ сынайды. Мен бірінші тактикам негізі. Үш бойға қойылған тактикам, бірінші тактикам болған, бірінші раундтан бастап, ішке ұрып, кішкене шаршатып алайын дедім мен противниктеші. Жаймен-жаймен шаршатып алып, екінші, үшінші раунд уже қосып-қосып істейін дедім. Сосын жаңа бірінші раундтарда бір-екі удар өткізіп алған соң, противник кішкене қалай айтса болады. Жоқ, қарсыздеу емес. Нет қалды ғой деймін, удар алып қалды ғой деймін. Бақаныш үйткен жаңа бойда бір моментте көзі нетіп кетті. Түсінбей қалды. Мен өзімде түсінбей қалдым да қандай удар өткізем. Соны байқа қалып мен дальше баса бердім, дальше жүре бердім, ұра бердім да ударларды. Соны мен алып алдым. Жақсы формадамын, Аллаға шүкір. Осы дайын, жақсы дайындықпен келдік. Абай облысынан өзім. Бірінші раунд. Бұрындағы қателіктерімді түзеп біраз жаттықтырушымен жұмыс жасап, бұрында мысалы шаршап қала беретін көбіне. Қазір ондай енді былай айтқанда қатты шаршамаймын. Бұрынғыдай емес. Темпті көтере аламын, бәрі жақсы. Сол енді бұйырса чемпион боламын деген үміт бәрінікі сол ғой. Енді бірінші жекпе-жек туралы айта кетсек, қарсыласыңызды бұрыннан танисыз ба? Омен бұрын шыққансыз ба? Араларыңызда бір бәсекелес болған жігіт пе? Иә, бұрында мен өзім 2003 жылғымын. Осыдан қанша? 2 жыл бұрын. Дұрыс, 2 жыл бұрын молодежка болды ғой өзі. Жастар арасында. Сол кезде иә, чемпионат қазақстанда кескенбіз. Мен ұттым сол кезде. Екінші. Әзірге екіншімін. Көпіршті Тораколов Равшанбек, Түркістан облысы. Қанша өңір қатысып жатыр, қанша былғары қолғап шеберлері бұл жарысқа бақ сынауға келді? Енді қазір бүгін басталды. Қазақстанның 19 получается облыс және республикалық қалаларының 19 команда келіп отыр. Сол 19 командадан 176 боксшы қатысып отыр. 13 салмақ бойынша енді міне бүгіннен бастап жексенбіге дейін 7 күн бокстасады. Финал. Сондықтан бұл жерде 13 салмақ, 13 салмақтың 7-і олимпиадалық салмақ. Олимпиадаға қарастырылады осында лицензияға кім баратын. Енді келесі жылға біз ұлттық құраманы жасақтаймыз. Әлем чемпиондары да қатысады ғой, қателеспесем. Иә, бұл жерде бұл Қазақстан спартакиададан тек қана екі боксшы ғана босатылған, ол Асланбек Шынберген 71 килограмда, және де өздеріңіз білетін біздің олимпиадаға жолдама иегері Қамшыбек Қоңқабай осы екеуі ғана босатылды, а қалғаны бүкілі бокстасып жатыр. Қай боксшының стилі көбірек ұнайды? Маған ба Даниэль Елесін олимпиада чемпион. Өзіме жақсы тұрамыз. Қызыл бұрышқан Нұрсұлтан Алтынбек 16 ноябрь Қайрат Жөнірмен Алматы қаласын десе. Ол соперником бұрын шыққан, есе жіберген болатын. Осы жылы реванш алып отырсам. Көкбұрышта Ферменбек Шамкир Алматы облысы. Енді сіздің есіміңіз бір ерекше екен, бірінші десіп тұрмын. Өзіңіздің есіміңіз туралы айта кетсеңіз. Неге ондай есімді сізге ата-анаңыз берді? Оның есімді апам қойған дейтін, енді апам марқұм ауымен, әруағынан ауымен. Осы есімді қойған дейтін. Жанкиер? Жанкиер деп. Өзіңізде кішкентай кезіңізде бұл есімге бір ұялу немесе намыстану болмады? Ондай болған жоқ, наоборот қуану болды менде. Сізге жанкиерлеріңіз көп болсын. Рахмет. Қазақстанның қай өңірінің дәурені бокста жүріп тұр? Енді бұрын Тараз, Жамбыл облысы және Қарағанды облысы и оңтүстік Қазақстан облысы мықты болатұғын. Қазір енді бүкіл Қазақстанның барлық өңірінде бокс дамыған. Оған себеп болатқан біздің сол Жамбыл облысының жаттықтырушылары, оңтүстік Қазақстан облысының жаттықтырушылары сол Ақтауға барып, сол Алматыға барып, бәрі
соқтың боксын көтеріп, қазір Қазақстанның барлық жеріндегі бокс деген мықты, тек солтүстік Қазақстан облысынан бөлек, солтүстік Қазақстан облысы общий команда ойған жоқ бұл жерде. Боксшылары жоқ болды ма, әлден бокс вообще төмендеп кетті ма, сондай болды. А жалпы бүкіл регион мықты бізде. Мынау регион мықты, мынау регион нашар деген жоқ. Барлығында бір-бір екі лидерден бар. Оян. Келді. Тамаша. Құрметті көрермен, таныс болыңыздар. Радмир Хайбуллин. Әлем трофейі халықаралық байқауының жеңімпазы және Радмирдің ұстазы Руслан Турай. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Рахмет. Танысқанымызға өте қуаныштымыз. Бірден осы жаңаға Радмирдің жетістігі байқау жайында айтайықшы. Бүкіл әлемдік баянистер конфедерациясының ұйымдастыруымен өткен байқаудағы жеңімпаз атану жайында. Радмир, өзімен әлі сөйлесеміз. Асықпай. Конкурс туралы айтқанда, осы конкурс трофей, әлем трофей, ол 1951 жылдан өтеді, 70 жылдан бері өтеді. Әр жылы түрлі-түрлі Европаның аумақтарында өтеді. Бірақ 20 жылдағы пандемия қарсы ол онлайнға болып кетті. Ауысты конкурс, иә. Сондықтан 2 жыл бойы осы конкурс енді онлайн өткізіледі. Бірақ көп-көп қатысушылар бар. Бүкіл әлем қатысады, яғни қанша мемлекет? Қанша мемлекет айта алмаймын қазір, бірақ жюрида бәрі категорияда 110 кісі жюрида отырды. 110 жюри? Иә. Көп-көп конкурсанттар болды, около 20 категория. Ал біздің Радмир 13 жасқа дейінгі қатысушылардың арасында үздік атан құрметті көрермен. Жаңағы классика бойынша. Классика бойынша рейтингті қарайтын болсаң, Радмирдің есімі жазылып тұрды Қазақстанда. Одан кейін Қытай деп тұрды Радмир. Жауыз өзі ең бірінші ол Қазақстан деп тұр. Жаңа сұхбатымызға дейін Радмирдің ойнаған құрметті көрермен өзіңіздің құлағыңызға бір таныс болып естілген шығар, себебі бұл Қазақтың балбырауын күйі, бірақ баянда. Біз қазір Радмирдің жеңімпаз атанғандағы сәттен видео үзінді ұсынайық, көрерменге әңгімемізді жалғастырамыз. Специализированные школы только гран-при. А мне напоминает... Thank you.
Радмир, ты крутой. Мы тобой гордимся. Хотим с тобой еще ближе познакомиться. Мы узнали, что сейчас тебе 11 лет, а играть на баяне начал с 4. Да. Почему баян? Тебя привели на этот кружок, возможно, или ты сам начал интересоваться? С чего это все начиналось, ты помнишь? Да. Мой дедушка играл на много инструментах, и но больше всего он на гармонии любил играть. Поэтому родители предложили мне пойти играть на гармонии. Но преподавателей именно по гармонии не было. Но Руслан Александрович взял меня по гармонии, и мы начали заниматься. Потом Руслан Александрович приехал в Астану. Ну и потом я с мамой, мы тоже переехали. А тут уже еще и на баяне начал заниматься. Вау. Инда, айту жатырғой, ұстаз табылма деді өйткені, баянды оқу үшін негізі 7 жастан басталады екен. А Радмир 4 жастан бастап үйрене бастады. А маған қызық болғаны, Радмир 11 жаста ғой. Оның жалпы бір күнге арналған графигі қандай? Қанша уақыт дайындыққа бөледі? Мен бәрін білмеймін, бірақ айтам, әр күні баянда ол 3-4 сағат отырып дайындалады, сосын үйге барып сабақтарын істейді, сосын ол тек қана баянда ойнамайды, гармонда ойнайды, айтқанында иә. И гармонда 2-3 сағат дайындалады әр күні. Ара жігін назаратып алайықшы, мен енді шынымды айтуым керек, түсініп отырған жоқ, баян, гармон айырмашылығы қандай, қалай ажырата алды ол? Гармон 2 ряд, 2 тональность қана. Баянда уже көбірек возможностей больше. Я мүмкіндіктер көп. Мүмкіндер көп. И классикалық музыканы да ойнаймыз. Бах, Моцарт, сондай музыка. Тамаша, тамаша. Руслан Александрович, деп мен де айтай, қазақша сөйлеп отырғаны, қысқаша айтып өтейікші, қалай қазақша үйренгеніңіз, жаңа біз эфирден сұхбаттасып қалған екен, айтып берді. 13 жаста мен осында қазақ ұлттық академия музыкасы сонда болған, келіп оқыдым. 13 жастағы бала интернатқа кірдім, бәрі балдар қазақтар, тамақ жен. Келсе, қазақша да үйренесің, ағылшынды да үйренесің, бәрі тілде де сөйлейсің. Дұрыс, өте жақсы тіл білуіңіз керек. Енді, Радмир, мы сказали, вот рассказали зрителю, что ты очень-очень уже опытный артист. И я вот сейчас хочу рассказать зрителю поподробнее о тебе. 11 жастағы Радмир жуырда Францияда өткен әлем трофей байқауына бас жүлдені жеңіп алды. Сонымен бірге Астана мерей республикалық өнер сайысына дайындалып жатыр екенсіздер қазір. Желтоқсанда Барнаулда өтетін халықаралық байқауға қатысады дейді. Бұл енді алдағы жоспарларыңыз. Бұған дейінгі, Радмир, из твоих уст хотим услышать. Еще на каких конкурсах ты был победителем и в целом участвовал? Ну все, не припомнишь, скажи. Ну, Челябинске конкурс Фридриха Липса, в Астане Астана Мерей, в Барнауле от Рождества к Рождеству, в Красноярске Кубок Сибири. А вот Алим трофей девайт вот рамзвой. Есть ли еще какой-нибудь такой трофей, который уже еще круче? Ну вот есть на сегодняшний день 3 конкурса таких самых значимых, это у баянистов, это Трофей мира, Кубок мира и Фоклянские дни музыки, это в городе Клингенталь. Там всегда проходит в Клингентале, Кубок мира, он тоже кочующий по миру, каждый год в разных странах. И Трофей мира вот по странам Европы, мы сейчас вот онлайн. Вот такие значимые. Радмир, для наших зрителей, специально для телеканала Хабар, можно ли тебя сейчас попросить исполнить отрывок из того произведения, благодаря которому ты завоевал Элим Трофея? Чтобы это прям было вот вау, еще раз, красавчик. Можешь? Да. Давай. Просим, Радмир. Әне, құрметті көрермен, әлем трофейінің егері Радмир Хайбуллиннің орындауында. Как произведение называется? Скорый поезд. Скорый поезд шығармасы. Кеттік. Thank you.
Шанганы өзіндісінде мазартына кіріп алды ғой деймін, Радмир. Поезд, скорый поезд деп аталатын шығарма. Расымен де бір поезға отырып, асығып жүріп кеп мініп, поезбен тел-тел-тел-тел бір жерге дейін жетіп, одан кейін мен вокзалда қалып, поезд ары қарай кетіп қалғанда кәдімгі көз алдыма сюжет елесіне келші. Мәссаған, тамаша, Радмир. Руслан Александрович, деп ресмилеп кетсең. Қандай критерийлер бойынша Радмирдің өнері бағаланды? Ең 110 қазылар алқасының мүшесінде 110 адам отырады екен. Әр кісі өз ойынша қарайды. Бірақ біз қалай ойлаймыз? Өз рухын көрсетсең, өз көзінде көрініп тұр ғой. Ана қадың қабағын түйіп тұрып бүйт күледі. Бір уақытта ана қабағын түйіп тұрып бүйт күліп бүйтіне. Кәдің ол артист дейсің ғой? Ең бастысы ол артист болу. Кісілерге көңіл күй көтері сол ең басты мақсатымыз сол. Орындар ол ұжы как бы... Кандай шеберлик тим, Радмир, это же сложно. Это для меня, я для обычного обывателя. Это прям настолько сложно, сколько клавиш с одной только стороны. Ты еще и успеваешь параллельно здесь что-то нажимать. Как это все работает? Как ты это все успеваешь? И ты же, ну, мозг должен работать. О! В отличие от некоторых, скажи. Круто. И еще? Нужно же слышать, слух, скорость, это вот... Надо заниматься много, тогда получится. Я 11 жастағы баланың айтып отырған сөзін қараңыздаршы. Мне вот что интересно, Радмир, чем ты занимаешься, кроме играть на разных инструментах? Футбол люблю, например. Футбол? Ага. Для этого тоже нужны мозги. Ага. Потом? Рисовать, может быть. Не, рисовать я не очень люблю. Скажи, что ты фанат Марвел. Ну. Да? Ну, люблю смотреть. Ну, у каждого ребенка есть мечта. У нас тоже были. Какая у тебя мечта? Стать великим музыкантом. Вау. Чтобы приглашали там на концерты. Тамаша, айтқан келсін дейміз, дәл осы сәтте қорытынды сұрағымызды қояйық та, Радмир мен кішігіріміз ойымыз бар еді. Жаңа Руслан Александрович айтып қалдыңыз, алдағы уақытта артистің өзі айтқандай, өзі қалап отырғандай, музыкант ретінде өсу үшін, танылу үшін көбірек концерттер өтуі керек деп отырсыз. Осы бағыттағы жұмыс жоспарларыңыз қандай? Біз қазір енді жаңа жылдан алға қарасақ, уже конкурстар азырақ болады, көбірек концерттер
жігіттермен концерт дайындаламыз, концертке. Музыкант ол сахнада өседі. И конкурстарда, қалай айтқандай, боевой дух, это все растет. Жаттығуы он өзі, е? Но чтобы быть хорошим музыкантом, все-таки нужно концертировать, как, чтобы в спокойной среде на сцене ты развивался как музыкант. Не в этой конкурентной среде, когда там психологически все давит, где конкурсанты друг на друга так смотрят. Шамал, еркіндік керек қой. Да, свобода, когда вот тогда это будет очень мощное развитие. Маған сол қызық болып тұр. Енді ол әрбір байқауға қатысу, ол бір күйзеліске алып келуі мүмкін, иә? Стресс болады, психология тұрғыда. Сонымен қалай сіздер, Радмир, дайындайсыздар? Как-то само получается. Мүмкін бір айтатын сөздеріңіз бар? Нет, айта тұрған сөздеріміз бар, ол сөздеріміз. Ішінгі айтуға болмайды деңізші? Екеуімізде. Екі араларыңызда ма? Бұл жерде анда трешток деген болу керек қой бәрібір. Бәсекелестерін көрген кезде жаңағы Радмирдің бүйтіп тұрып ойнаған өзін ақ, мен қорқып отырмын мына жерде. Әкесі мен жасты адам десең. Ол жерде расымен өнердің аты өнер, доданың аты дода, әрбір жарыста мінез керек, жігер керек. Соның барлығы міне кішкентай ғана біздің бауырымыз Радмирдің бойында барын біз бәріміз бірге қазір көріп куә болып отырмыз. Енді Радмир, бізде мынадай бір кішігірім интерактив бар. Біз бір шығарманы тыңдатамыз. Соны қайталап берсе. Да, мы послушаем одну музыкальную композицию и попросим тебя это повторить на своем любимом уникальном инструменте. Гоу? Готов? Да, да. Ал жақсы. Ендіше. Бірінші. Тыңдайшы. Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қос ете көйлек кимесе, қыздың сәні келер ме? Алған екі жолдастар. Қара жорға. Балбырау орындағаннан кейін қара жорғаны орындау сізге аса қиындық туғыза қоймайтын сияқты. Радмир мырза. Ендіше тыңдай. Қара жорға баянда. Келді, тамаша, тамаша, келді. Екіншісі, қандай шығарма болады екен? Бетховен. Дайын сияқты, Радмир? Тыңдаймыз. Келді. Тамаша. Отырам бергім келеді екен тыңдап, е? Масқара. Енді тағы да біреуін тыңдайық. Ал, Қамажай. Тамаша. Барлығы кәдімгі. Кез келген орындап бере салатын сияқты, Радмир. Тағы бар ма бізде? Тағы да бар біреу. Тыңдайықшы. Танго ма? Баянға арналған. Иә, но баянымыз ойнап тұрған, иә? Скрипка ойнайды. Скрипкамен бірге. Қазір қайталап бере салады, Радмирге, Радмирге дым тұрмайды ғой. Кеттік. Ана. Керемет. Тамаша. Тағы біреу бар дейді. Продюсерлеріміз айтып жатыр. Тыңдайықшы, қандай ол, қандай шығарма екен? Мәссаған. Мама.
Оны ауызбен айталамасаң баянмен кейін болады. Ал? Ну, я это знаю так чуть-чуть. Е? Үйде билейтін сияқтысың ғой. Осы. Кеттік ал. Басла. Тамаша, тамаша, Радмир. Бұл деген ғой дайын тұрған жалғыз өзі концерт деген ғой жүрген. Кез келген шығарманы орындап бере салады. По заявкам. А? По заявкам. Кез келген тұру керек. Тамаша, Радмир, құрметті көрермен енді ғана қосылып қалған болсаңыз, біз тағы да бір қонақтарымызбен таныстыра өте салайық. Радмир Хайбулин, әлем трофейі, халықаралық байқауының жеңімпазы, гран-при иегері. Қазірдің өзінде 11 жастағы бауырымыз бүкіл әлемге танымал баянист. Біз сіздерге келгендеріңізге көп алғыс айтамыз. Радмир, сенің талабыңа талантың қанат болсын деп тілейміз. Жаңа өз айтып отыр, тарихта есімі алтын әріптермен жазылар музыкант болуым керек деп. Лайым солай-ақ болсын. Сәттілік тілейміз. Спасибо, что пришел. Всего тебе самого-самого хорошего. Удачи тебе. Ты красавчик. Мы тобой гордимся. Спасибо, что пришел. Хорошего тебе дня. Да, құрметті көрермен. Дәл осы сәтте мен Радмирге де кеңес берем. Мінекей, твой наставник научился казахскому языку, так что тебе тоже нужно будет ускориться. Я знаю, что ты казахский знаешь, но нужно будет усиливать это направление, окей? Құрметті көрермен, мінекей, қазір дәл осы сәтте біздің Азиза Насимолланың айқайлап айтатына қазақ тілінде сөйлек дейтін айдарына кезек берейік. Оян. Деп қалды. О, сәлем достар, қайырлы таң, күндеріңізге сәттілік. Біз Махаббатпен театрдамыз, арнайы жоспарымыз бар. Сәлем достар, мен театрдам жүріңіз. Мен бірге үйренемін. Мен жаңа сөздері үйренемін. Театрға бірге жүріңіздер де. Бірге жүріңіз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, қайырлы күн. Ең алдымен Махаббат, біз киімімізді тапсырамыз, е? Сырт киімімізді тапсырамыз. Сырт киім, это как? Сырт киім, бұл бізде верхняя одежда деп аударылады. Яғни, сдавать бұл тапсыру. Тапсыру. Аха, верхняя одежда бұл сырт киім. Ал, келіңіз, пальтеңізді алайын. Ой, рахмет, Азиза. Қасы жоқ. Саламатсыз ба, менеке. Рахмет. Енді номер бұл номер. Номер. Қандай номер? Екі. Екі. Тамаша. Жақсы, енді мен де пәлтемін тапсырайық. Жақсы. Енді не істейміз? Енді жүр, залға барамыз. Барамыз. Кет. Күнделікті қарбалас тіршілікпен сырлы сахнаға уақыт таба алмаймыз. Бірақ осы жолы біз Махаббатпен театрға арнайлап уақыт бөлдік. Көңіл шат, тіпті көпшіліктен бірнеше сағат бұрын ерте келіп алдық. Ондағы мақсатымыз Махаббаттың ауызекі қазақ тіліндегі сөздік қорын шыңдау. Яйын жақындап қалдық Махаббат, қазір кіреміз. Сен билет ұмытпадың ба? Ұмытпадың ба, это что? Ұмытпадың ба, не забыла сөзінің аудармасы. Жаттап ал, ұмытпадың ба. Ұмытпадың ба. Я дұрыс, қайсы алып келін. Нет, не забыла. Вот они. Жарайсың. Шүркеттік тапсырамыз. Сәлеметсіз бе, мынау біздің екі билетіміз. Мінекей, алыңыз. Рахмет. Рахмет. Иә, келіп қалдық. Екі 13 и 14, иә? Иә, достар, бүгін біз тек қана қойылым көру үшін ғана келген жоқпыз, иә, Махаббат? Саған осы ретте бір сұрағым бар. Театр мәдениетіне қатысты қандай заңдылықтарды білесің? Театрда адам өзін-өзі қалай ұстау қажет? Первый. Человек должен прийти в театр в опрятном и в классическом виде. Дұрыс айтасың, Махаббат, енді осын қазақша аударайық. Ең біріншіден кез келген адам. Кез келген адам, қайталаңыз. Кез келген адам. Кез келген адам. Театрға келгенде. Театрға келгенде. Жинақы әрі. Жинақы әрі. Классикалық үлгіде. Классикалық үлгіде. Киінуі керек. Киін керек. Киінуі.
Киінуі? Керек. Керек. Киіну, бұл бізде одеваться сөзінің аудармасы, иә? Одеваться. Ал жинаққа бұл опрятно деген сөз, классикалық үлгіде бұл классический сөзінің аудармасы. Второй. Главное не опаздывать, так как вы можете помешать другим зрителям. Жақсы, шулымауға жеттейсіз қой, иә? Біз сияқты сәл-пәл ертерек келіп отырса, ешкімге кедергі келтірмейді. Жақсы, оны былай аударайық. Бастысы кешікпеу. Бастысы кешікпеу. Кешігу бұл бізде опаздывать. Кешікпеу не опаздывать. Без опоздания дейміз, иә? Кезде. Егер кешіксеңіз, Ерге кешіксеңіз. Егер бұл бізде если. Ага. Егер кешіксеңіз, если будете опаздывать сөзінің аудармасы, егер кешіксеңіз. Ерге кешіксеңіз. Егер кешіксеңіз. Егер кешіксеңіз. Өзге көрерменге. Өзге көрерменге. Кедерге келтіресіз. Кедерге келтіресіз. Кедерге келтіресіз. Бұл бізде будете мешать сөзінің отырмас. Жаттадық қой, иә? Кедерге келтіресіз. Кедерге келтіресіз. Жақсы. Третий. Поставьте свой телефон на беззвучный режим. Иә, дұрыс айтасың, махаббат, осы мен қойдым ба телефонды, қоймадым ба? Ұмытып кеттім. Жақсы, кейін қоярмын. Ұмытпауымыз қажет. Театрға келгенде телефонды үнсіздік режиміне қойыңыз. Қайталаймыз. Театрға келгенде. Театрға келгенде. Телефонды. Телефонды. Үнсіздік режиміне қоямыз. Үнсіздік режиміне қоямыз. Ой. Керемет. Үнсіздік бұл бізде беззвучный сөзінің аудармасы. Үнсіздік. Үнсіздік. Достар, осымен бүгінгі біздің махаббат екеуміздің театр мәдениетіне қатысты сөздік қорымыз жинаған заңдылық кеңестеріміз тәмәм. Соңғы қорытынды сөзіміз қандай? Оянда қазақша сөйле! Мәдениетшіміз. Менмен бізде сіләп... Первый закон. Оян. Құрметті көрермен, екінші сауалға дұрыс жауап берген жеңімпазымызды анықтайтын уақыт келіп жетті. Біздің телехикая аясындағы екінші сұрағымыз Биконың қандай арманы бар деген еді. Қазір бірге көрейік те анықтайық. Экранға шығарсаңыздар, Нұрлан мен Қарлыға көшеде кездескенде, бірінші сұрақ, Биконның арманы ермекті табу. Оны әлі де арқалықта жүр деп ойлап жүр, бірақ олар Қостанайда дейді. Иә, бұл кісі жаңа үш картоп сатты дегеніне қарағанда, бірінші сұраққа да дұрыс жауап берген екен, бірақ шамалы бірнеше секунд айырмашылығымен ғана кешігіп қалды дейді ұйымдастырушыларымыз. Екінші жауапты нақты, тез және дұрыс жауап берген екен. Құтты болсын, бәрекелді дейміз марапатыңыз. Әкімшілеріміз сізбен байланысады. Иә, бұл тек қана бүгін бітпейді, алда уақытта тағы да осындай сұрақтарымызды жасырып, сіздерге сұрақтарымызды дайындап қойдық. Сондықтан күнде біздің хабарымызды көріп, сұрақтарға жауап беріп, белсенді болыңыз дейміз. Иә, және айтарымыз ол негізгі сыйлығымыз Түркияға жолдама деп еске салғымыз келеді. Ал біз эфирмен жалғастырамыз. Әріптесіміз Құдай берген пранк түсірді, бір сәтке бизнес-коуч болып берсеңіз екен, тікелей берге шыққа алдырмыз деп, қала тұрғынын бір сынап көрді, тығырықтан қалай шығар екен, бірге көреміз. Оян. Иә, тікелей эфирге бір адам болып берші, сөйлеп берші басқа адам. Асасын, үш мен. Асасын, маған ашыңыз. Жақсы, рахмет. Тікелей эфирде адам болып берші, бір спикер болып берші. Қаз мүйсі айтам не айту керек екен. Ана адамы келісіп болғамыз ғой, ол кемейім дейді да, басқа бір кісімен сөйлесерсен болады дейді. Ол бизнес коуч қой, бизнес тренер. Білесің ойында интернетте көп бана, өз-өзіңе сен, бизнеспен айналыс деген секілді. Сол бақытта айтып берсең болды. Қаз мен үштегілермен сөйлесірейін. Алло, тез-тез қош жересіңдер ма? Тікелей эфир ғой, а? Шамайлап келтіре бересің, тоқтап қалмай, сөйлей бересің.
Қайырлы күн, студия. Расымен мен қазір жастарға жалпы кез келген азамат, бизнесмен бола алады, кәсіпкер бола алады деген идеяны қозғап жүрген, формуласын үйретіп жүрген тәжірибелі бизнес коуч Арман Тұрсынбаевпен сұхбаттасқым келіп тұр. Арман, ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Арман, қазіргі күні, енді бүгінгі күні трендтегі кәсіптерді айтып берші. Немен айналысқан жөн қазір? Трендтегі кәсіптер қазіргі көп салада бар ғой енді. Мысалы? Мысалға қазіргі қозғалыс бизнесі болып атыр, көлік бизнесі бар. Өзіңнің өміріңе мысал келтіруге болатын шығар осы сәтте. Енді бізде продюсерлер хабарлап айтып жатыр. Арман Тұрсынбаев 5 миллион айналымға шықты бір айда, иә. Осы жақында ғана бастаған екенсің. Ол қандай кәсіп түрі? Ол кәсіп түрі жеке бизнес кәсіп түрі еді ол. Мебельмен айналысу, например, мебель құрау, үйдің жиһаздары бар. Үйдің жиһаздары мен кухонный жиһаздар, үйдің мебельный, спальный жиһаздар. Осы Астанада форум өтті, халықаралық бизнес форум. Сонда Джек Ма келген екен, Алибабаның президенті деп айтсақ болады. Осы Джек Ма мен сұхбаттасқанда сөйлескен екенсің. Қандай ой айтты? Қандай адам екен ол өзі? Джек Ма енді ол кісі өзінің кәсібімен айналысқан кісі, тоже көп салада айта бергенде, енді қай жағынан айта береміз, енді ол кәсіп жайында сөйлестік. Арман, енді өзіңізден көрермендерімізге тікелей эфир соңғысы болсын, енді осымен аяқтайық. Мотивация болсыншы. Мотивация жастарға, енді жастардың қолынан келмейтін ісі жоқ. Бәрінің ойыны, адамның ойына не келіп, не кетпейді. Қолға келген нәрсені бастамасын алып кетсе, ары қарай жөнімен бола береді. Басын бастау, басы қиындық болғанмен ары қарай жалғасып кетер. Белгілі бизнес коуч Арман Тұрсынбаев осындай кеңес айтады. Сізде бір орында отырып қалмаңыз, кәсіп ашыңыз, жұмыс істеңіз. Рахмет сұхбат беруге келіскеніңізге. Студия, сөз өзіңізде. Вот бизнес коуч болмыз, тиктокта отырып әңгіме айтатыншы. Сізде ойды жинақтай алмай қалған кезде қоя салдыңыз ба дедім ғой сұрақтарды. Инстаграмда, тиктокта бизнес коучтар бар ғой. Дәл сондай айттым ғой, ешқандай несі жоқ. Негізі ше? Аяқ астынан. Рахмет. Негізі ше? Есімің кім? Рауан. Рауан, пранк деген білесің ба, иә? Ай, білемін осыны. Қандай армандық па, иә? Жақсы, Рауан. Рауан, иә? Рауан, бізге рахмет келіскеніңе. Оян. Құрметті көрермен, дәл қазір бізде қонақта Тұрсынбаев деген қызы тұтынушылар құқығын қорғау қауымдастығы төрағасының орынбасары. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Біз бүгін талқылайтын тақырып ол инсулинге байланған өмір, яғни қант диабеті жасарып барады. Сол жайында талқылаймыз. Және де құрметті көрермен, бізде WhatsApp желісі бар, және де бізге тікелей байланыса аласыздар. Егер сіздерге сауалдарыңыз болса, біздің маман жауап беруге дайын. Сонымен қатар осы сұхбат аралығында біз сіздермен тың ақпараттармен бөлісуге дайынбыз. Иә, бүгін Тұрсын ханым дүниежүзілік қант диабетімен күрес күні. Осы енді бұл бір мереке дейтіндей де мереке емес. Осы тақырып өте өзекті, жасарып бара жатыр дейміз. Біздің тұтынушылардың, яғни күнделікті өмірде дүкенге кіргендегі күнделікті тұтынуға алатын тауарларда, сатып аларда мән беруіміз керек. Ең негізгі нәрселерге тоқтала өтейік. Бірнешеуін қазір өзіңіз атап өтіңізші. Ең бірінші, әрине, сүт, жұмыртқа, күнделікті. Қазақтың бір жақсы сөзі бар ғой, ішің ауырса ауызыңды тый деп. Бүгінгі күні мынау производителей. Өндірушілер. Өндірушілер. Өте сондай қу боп бара жатыр. Мысалы, анау тауарларын сату үшін, олар өтірік, анандай қанты жоқ, қоспа жоқ деп, не болмаса, ерекше деп, 100% өтірік. Ол маркетинг выход,
қазіргі кезде бүкіл осы біздің еліміздегі бірде бір товарды табиғи деп айта алмайсың, шеттен келген товарлар деп айтып отырмын мен. А негізі енді елімізде шығып атыр ғой таза табиғи. Жаңа балалармен әңгімелесіп отырсам, екі йогуртты көрсеттім. Біреуі табиғи, біреуі ішіп жүрген енді жарнамасы мықты. Сонда айтады, анау табиғи дәмсіз дейді. Анау жаңағы күнде жарнамасы мықты дәмді дейді. Не себептен? Неге десең, мынанда усилитель вкуса деген бар. Дәмдеуіштер. Жарнамаға, производитель көбінесе жарнамаға көп ақша бөлетте, ол жарнама ойнайды бұл бір жерде мәселені шешетін. А табиғи таза табиғи, ол енді сонда керемет дәмді болмауы да мүмкін, бірақ ол пайдалы. Сол себептен ең бірінші әр тұтынушы өзіне тамақ, баласына әсіресе тамақ сатып алардың алдында тағамдарды маркировка деген ұғым бар. Маркировка деген ұғымды олар енді оны да қазір производителі алдап жүр. Мысалы, оның әр мына жатқан заттардың ішінде міндетті түрде химиялық қоспалар өте көп табиғи қарағанда. Бірақ олар оны жасырады, жазбайды. Не болмаса, кішкентай оқылмайтын әріппен жазады. Көрдіңіз бе? Сол себептен енді бүгінгі күні өзі әр тұтынушы енді өзі көкірегі ояу, көзі ашық болмаса, әрине жаңа айтып кеттіңіздер, диабет ауру жасарып барады деп. Не себептен? Ол осындай тағамдардан, улы тағам бұл. Бұның негізі тағамдардың аты, былай жалпы сөзбен айтқанда, промышленный фальсификат дейді. Промышленный фальсификат дегенің ол мысалы мемлекет рұқсат берген қоспаларды қосуға. Бірақ та оның мөлшерін, қанша ол мөлшерінен жоғары болып тұр, оны үкімет қадағаламайды. Көрдіңіз бе? Мінекей, құрметті көрермен, өздеріңіз Тұрсын ханымның өз аузынан естіп жатырсыздар. Өте көп айла түрі бар, олардың ажырата алудың өзі де қазір қарап тұрса өнер. Сондықтан көзге жылтырап көрінгеннің бәрі пайдалы, өте ағзаға жақсы деген сөзді білдірмейді. Егер де осы тақырып аясында сауалдарыңыз бар болса, және жалпы қан диабетінің алғашқы белгілері қандай, оның алдын алу жолдары қандай деген сауалдарға біз жарнамадан кейін бірге жауап аламыз. Сондықтан хабарда болыңыздар. Оян. Салмақ тастау үшін біздің тұтынатын айран түрлері қазіргі дүкен сөрелерінде тұрған, одан бөлек адамның күнделікті күн ас мәзірінде пайдаланатын, оның ішінде печенье, басқа да өнімдердің адамның асқазаны қорыта алмайтындары да бар екен. Солардың түрлері нақты қандай? Және Тұрсын ханым бізге студияға келіп тұр, қант диабетінің жасарып кеткенін жайында біз сөз қозғап тұрмыз. Айтып беріңізші, қандай элементтері бар, жаңағы біз айран деп айттық қой, арықтау үшін ішетін, жаңағындай диетаға отырған адамдар көбіне соны, айран жеңіл ғой, тез қорытылады ғой, асқазанға салмақ салмады ғой деп тезшеміз де, ал негізінде түрлі химикаттарға толы, ешқандай пайдасы жоқ. Және де қандай бір элементті айттың жаңа адамның өт жолынан өтпейді деп? Пальма майы, өсімдік майы. Енді жаңағы айран туралы айтып кетсек, айран негізі табиғи айран өте пайдалы тағам ғой. Әрине. Сол себептен пайдасы бар оның. Бірақ та бүгінгі күні жарнамада, өте мықты жарнаманың арқасында өтірік қоспасы көп айранды салмақ түсіретіп сатып атыр тұтынушыларға. Сондықтан жарнамаға мүлде мән бермеу керек. Микрофлораны қалпына келтіреді деп тұр. Өтірік айтады. Мұна бүгінгі күні сөйтіп салмақ түсіреді, микрофлораны жөндейді деген, ол дегеннің таза маркетинговый ход, маркетинговый қадам. Оны мен емес, бұны бүкіл әлемдегі сарапшылар айтып атыр. Уже дәлелденген. Мұнау ешқандай айран қоспасы қосылған, ең кемінде бір 12 қоспасы бар мына айранның, иә? Ол қандай пайда келеді зияннан басқасы? Неге десең, бұның ішінде ана дәмдеуші, анау жидек жоқ, ол орнына бояу. Ароматизатор оның ішінде. Оның ішінде глютамат натрий бағана айтып кеттім. Әр тағамды, қай тағамға қоссасың, соның дәмін құнарландырып жібереді. Жей бергін келеді. Сол себептен енді мен арымын, мен салмақ түремін деп ішуге ол мүлде қате. Ол бір. Екі жаңа айтып кеттіңіздер, тағы да мына мысалы печенье, кәмпит дейді, балмұздақ дейді,
әр тағамға бүгінгі күні өсімдік май, өте қауіпті өсімдік май бар, пальма майы деген. Пальма майы өте қауіпті, ол не себептен? Ол ішке кіргенде, мен емес, оны сарапшылар зерттеген. Ол ртуть сияқты, я, ол нетпейді, жүре береді іште, зияны өте. Бір жеге барып тірелсе, сол жерге жиналатта, содан қылтамақ, неше түрлі жаман ауыр содан болады. Қортылмайды. Сөздің қысқасы жаңағы пальма май. Дегенмен пальмовый май дегенің ол өте арзан. Мынау производители мына тағамдардың енді бәрі енді қымбаттап атыр ғой. Иә, сондықтан бұның тағамды бұл сатып бағасын кішкене болса да пайда көру үшін өте төмен, сапасы төмен сондай палео май сияқты сондай нелерден, құралдардан заттарды жасап шығарып жатыр. Нақты жазылған, мысалы, мында нақты жазылған, мында завуалирован жазылған. Мында деді, пальмовый май дейді мына мысалы производитель. Мына айтады, өсімдік май дейді. Өсімдік май дегенде оның ішінде пальмовый май это сөзсіз. Енді осындай химикаттарға толы тауарларды тұтынуымыздан салдары ол диабетке шалдығу, қант диабеті. Енді жалпы осы қант диабетінің алғашқы белгілері, енді білуімше, сіз өзіңізде қант диабетіне шалдыққансыз, осы аурумен күрес алдын алу, қазіргі бізді көріп отырған көрерменге өзіңіздің жеке тәжірибеңізге сүйене отырып айтар кеңесіңізді естісек. Иә, енді бұл науқас бүкіл әлемде, бүкіл әлем бойынша 10% адам ауырады екен. Бүкіл әлем бойынша 10% ол өте үлкен жоғары. Айтып отырмын ғой, ол бірден, жаңа айтып кеттім, қазақтың бір жаңа дана сөзі бар, ішің ауырса аузың тый деп. Осы тамақтың арқасы зиян келіп отырған енді. Ол бір. Екі, біздің елде де жаңағы диабет науқасы жасарып барады дейді. 7-8 жастағы балалар ауырады, ол дегенің жаңағы кішкентай балаларға беретін тағамдардың химиялық қоспалар көп болғаннан. Неге десеңіздер, баланың енді несі табиғаты тез қабылдайды, қандай пайдалы болсын, зиян болсын. Сол себептен мынау көбінесе балалардың ішетіні мынау газдалған сусын су. Ең қауіптісі сол, не себептен? Оның ешқандай мынау бояуы да, анау глютамат натрий шеттегі ата, оныкі қант. Анау бір кішкентай мына бутылкада 16 қасық қант бар екен. Ал көріңіз енді, 16 қасық қант. Қант үйге өзі қанттың өзі жалпы өзі аты убийца дейді ғой, белі убийца дейді. Сол себептен мысалы қанты құрамында өте көп тағамдар. Одан кейін мен бүгінгі айтып кетейін дегенім, өкінішке орай осы біздің елді басқа елді алмай қояқ, біздің елде осы кішкентай балалар көп науқастанады, көп ауырады, мемлекет көп ақша бөледі, болашақ қалай болатын әлі белгісіз, бұған кінәлі тек қана үкімет. Не себептен? Мысалы, Ресей елінде бір қоғам бар. Потребнадзор деген. Надзор деген сөзімен бір мемлекеттік орган бар. Ол деген қадағалайды басынан аяғына дейін. Осы бағыттағы қадағалауды күшейту керек дейсіз ғой, қысқасы. Мемлекеттік орган керек. Заңдарды күшейту керек. Мынау промышленный фальсифицированный товар дейміз ғой. Бұның бәрін бізге әкеп отқан орыс емес, Қытай емес, өз кәсіпкерлеріміз. Сол себептен осындай товарларды әкеп, сүрелерге қойып сатып атқан кәсіпкерлерге деген жауапкершілік өте жоғары болу керек. Иә, біздің де негізгі бүгінгі осы сұхбатты құра отырудағы миссиямыз, құрметті көрермен, ол сізге кеңес беру, тауар тұтынуда қырағы болу, талапты болу. Кеңес беріп кетейін. Мысалы, товар магазинге бардыңыз сүрелерге. Сүрелерде көргенде, анау алайын деп атқан тағамның құрамында қоспасы аз, мөлшері аз, және сақтау мерзімі қысқа болса, ол көбінесе пайдалы табиғи болып шығады. Неге десеңіз, табиғи таза тағамдар олар тез бүлінеді. Оның сақтау мерзімі өте қысқа болады. Одан кейін құрамы. Мысалы, бір зат қарайсыз, екі мысалы печенье жатсын. Біреуінде қоспасы ең көп болса 5-6. Біреуінде 17-18. 17-18 дегенді алмау керек, оның қоспалары өте, химиялық қоспалары өте көп. Тұрсынхан, біз сізге көп алыс айтамыз келгеніңізге. Бір шама қазіргі құрметті көрермен қазір бізді ести отырып, расыменде ойланатын жағдай екенін түсініп, тауарды таңдарда барынша табиғиін таңдауына біз
қандай да бір сеп болғанымызға, сеп болдық деп үміттенеміз. Күніңіз сәтті болсын дейміз. Дәл осы сәтте құрметті көрермен, қандай да ол болсын, ол жаңағы жейтін тауар болсын, киетін, пайдаланатын басқа да мақсаттағы тауардың сатушымен сатып алған адамның арасындағы бір белгілі норматив бар, яғни құқығымызды біз біле жүруіміз керек. Үнемі дәл осы бағытта жеңілдікпен алған тауарды қалай қайтаруға болатынын әріптесіміз Балғын Балқарбай айтып береді. Оян. Жеңілдікпен сатып алған затты қайтаруға бола ма? Жеңілдікпен сатып алынған заттарды айырбастауға немесе қайтаруға болмайды деген ескертуді дүкендерден жиі кездестіреміз. Бұл көбімізге таныс жағдай, иә? Жеңілдікпен сатып алған дүниеңізді тура жеңілдіксіз алған дүние секілді қайтара аламыз ба? Заң бойынша қалай? Заңсыз және бұл тұтынушыларды жаңылыстыруға келіп соғады. Мен немесе акционды товарлар, олар да жаңағы басқа тауарлар сияқты 14 күн ішінде қайтарылу керек. Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңының 14-ші бабына сәйкес, оларды 14 күн ішінде қайтарып беруге құқылы. Енді сізге қайтаруға болмайтын заттардың тізімін ұсынамын. Дәрілік заттар мен медициналық бұйымдар, іш киім, шұлық бұйымдары, жануарлар мен өсімдіктер, метражды тауарлар, яғни барлық түрдегі талшықтардан жасалған маталар, жасанды тері, кілем бұйымдары, тесма, сымдар, баулар, кабель, линолеум, пленка, желім. Ал тауардағы ақауды көре тұра, сатып алсаңыз, оны қайтара алмайсыз. Себебі сіз мұнымен келістіңіз деген сөз. Сонымен қатар міндетті түрде сатып алғаныңызды дәлелдейтін факт болуы тиіс. Сатушы затты қайта алудан бас тартқан жағдайда өзіңізге көмегі тиеді. Ал егер қайтарылмайтын жағдайда сіз наразылық хат жазуыңыз керек. Ондай жағдайда ең бірінші біздің комитет үш сатылы қарауды енгізді, заңға енгізді. Онда ең бірінші наразылық хат жазылады. Екінші сатушы қайтарылмаған жақта, мысалы, егер субъект Астана қаласында деп айтайық, осы Астана қаласының тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне өтініш жазу арқылы жүгіне алады. Ал үшінші, бұл жағдайда мәселе ушығып жатса, кері қайтару мүмкін болмай жатса, онда азаматтық сотта шешілетін сұрақ болып табылады. Сатушы тұтынушыға тиісті сападағы тауарды қайтаруға және айырбастауға немесе ақшасын қайтарып беруге міндетті. Өз құқығыңызды біліңіз, сауатты болу әрдайым сәнді. Оян да құқығыңды біл. Оян. Міне, құрметті көрермен, біздің Ақерке ханыммен бірге жасаған құмыраларымыз дайын. Оян да хабарды қос. Негізі Алмас, енді біз үш күн күтіп, оны кептіріп, қыздырып, сосын әртүрлі түске бояп, біздің көрермендеріміздің, біздің қонақтарымыздың бізге берген сыйлықтар сөрелерімізге қойып қойсақ болады. Дүкендегі сатушылар сияқты тұрсың ба сен? Енді сату беріп құнын бірі 10 мың теңге болады деген сияқты. Иә, негізі шынымен де бұл терапия адамға жүйке жүйесін қалпына келтіруге көмектеседі. Шынымен де өйткені мен бар болған 15 минут ішінде шынымен демалып қалдым. Иә? Иә, шынымен де. Қандай әдемі? Жалпы біздің бағдарламамыздың да формат сондағы, құрметті көрермен, өздеріңіз білесіздер. Оян таң хабарын көре отырып, терапия деп те айтуға болады шығар өздігінше, иә, демала отырып, музыканы да тыңдайсыздар. Керек маңызды ақпаратты да білесіздер, аласыздар. Және де мінекей Тұмса табиғатқа саяхаттаймыз, иә, жеріміздің, еліміздің әдемі көрікті жерлерін көресіздер. Иә, сондай тұтынушы ретінде өз құқығыңызды білесіз. Және де біздің Қазақстанда отандық өзіміздің қандай өнімдер бар екенін білесіздер. Дәл қазір сіздердің назарларыңызға сондай бір өнім түрін ұсынамыз. Иә. Тамашалаңыздар. Оян. Сәлем, мен шұлықпын. Қазақстанда жасалдым. Еламан, Олжас, Айна және Назерке деген еңбекқор адамдардың арқасында дүниеге келемін. Шұлық жануар терісінен, жүннен және түрлі материалдардан тігіліп дайындалады. Машинамен тоқылған шұлықтар 16-шы ғасырдың аяғында пайда болған. Бір-бірімізге ұқсамай, әдемі болып шығу үшін алдымен бізді компьютерде кескіндейді. Дизайнымыз өзгеріп отырады. Қысқа немесе ұзын қоныш, қалың жұқа осылай түрлене береміз. Ендігі кезекте таңдалған үлгіні алып, жіпті аппаратқа жібереді.
жіптерді елімізден және көрші өзбек ағайыннан алып келеді. Кез келген шұлық 5 түрлі жіптен дайындалады. Станоктан жұп болып шамамен 6 минутта шығамыз, бірақ әлі шұлық қалпымызда емес. Одан кейін Айна апайдың қолына түсеміз. Бұл жерде шұлық қалпына келтіріп тігіп береді. Солсын бізді осындай формаларға кигізеді. Ыстық парлы пешке алып кетті. Терлеп тепшіп 20 минутта әрең дегенде шығамыз. Ал біздің осы кішкентай ғана өндірістен айына қанша жұп болып шығатынымыз қызық па? Онда тыңдаңыз. Күніне біз мощность, негіз максимальный мощность, біз 10 мың пар шығараламыз бір суткада, екі смен жұмыс істейтін болса. Ал айына болса, көбейтсеңіз. 8 адамның қол күшімен 5 жыл қатарынан бізді өмірге әкеліп жатыр. Елгеменен не пайда? Ел ішінде ғана жүрмей әлем аралап, экономикаға пайда тигізуді көздеп отырмын. Ал суырмаңызда менің түр-түрім бар. Жылдың қай мезгілінде болмасын, жаныңыздан табыламын. Тіпті қыс мезгілінде мені қатты іздейсіз. Ал енді сапасын тексеруге тілші апайымыз балабақша балақайларына кигізіп тексеріп көруге келді. Балалардың қозғалысын жақсы білесіздер. Міне, көргендеріңізді жүрісіне шыдап бердім. Сапалы екеніме көзіңіз жетті. Баға жағынан да шетелдік қарсыластарымнан әлде қайдар зындаумын. Мен мықтымын, сіздерге әр қашан жылулық сыйлағым келеді. Ал сіз Қазақстанда шұлық шығатынын білдіңіз бе? Оян. Мінекі құрметті көрермен, өзіміздің отандық өнімдердің бірі. Отандық өнімді барынша қолдайық. Және де бірер минут бұрын ғана біз отандық өзіміздің де кейбір дүкен сөрелеріне тұрған тауарларды таңдаудағы қырағылық танытуымыз керек екенін айтта өттік. Біз әрі қарай жалғастырғымыз келеді. Құрметті көрермен, Қазақстанда миллионнан астам оқушы бір мезгілде 5 табан және 5 асық ойындарын ойнайды. Бұл 17-ші қарашадағы еліміздің барлық мектептерінде ұлттық ойындар челленджі аясында өтпек. Басты мақсат – білім алушыларды эстетикалық патриоттық бағытта тәрбиелеу, ұлттық ойындарды дәріптеу дейді оқу ағарту министрлігі. Расымен бұл бір халық құндылығы ұлттық мәдениет тарихқа деген қызығушылықты артыратын ауқымды шара болайын деп тұрған сияқты. Негіз Алмас, айтшы, сен бала кезінде осы асық ойнап көрдің бе? Әрине. Аха. Ойнадың? Ойнағанда ағандай. Біз, қазір менен қатар жігіттер түсінетін шығар, ойнаймыз, жақсылап тұрып жеңгеміз, сөйтемізде алғашқы бизнестің түрі болатын, біреудің ақшасын, біреудің асығын жеңіп аласында өзіне қайтып сататын кезде болды. Үштен келген бір асықты. Енді білесің ғой, енді Google-дан қарамайдарым бар, мен сұрақ қойын жақсы көремін. Асық туралы қандай мақал мәтел білесің? Асық туралы асық ойнаған озар, доп ойнаған тозар. Асығың алшысынан түссін деген бар. Қалай? Асығын ата алмаған сағасынан көреді, сөзін сөйлей алмаған атасынан көреді. Дұрыс. Сосын? Құлағым айтып жатыр, продюсер көмектесіп жатыр. Қой асығы демеңіз, қолына жақса сақа тұт дейді, жасықше демеңіз, ақыл асса аға тұт дейді. Иә, дұрыс жарайсың Алмасы. Менде де енді білесің, айтып кеттім, Google-дан қарамайдарым да бар. Сол жерде сұрақтарын қойып-қойып, адамдар тексерген жақсы көрем. Сен бұл жолда жақсы жауап бердің, жарайсың. Ой, рахмет. Әкелі күнделігінде 5 деген сияқты. Рахмет, иә, құрметті көрермен. Мақалдарымыз біле жүрейік, ұлттық спортымызды ұлықтайық, асық ойнау ешқашан сәннен қалмасын дейік. Құрметті көрермен, енді біз өздеріңіз білесіздер, жұмыс күндері хабар арнасында тікелей эфирде 14:00-де айналайын бағдарламасы шығады. Қысқаша аңдатпа айта өтсек, үлгілі күйеу бала болуды атыраулықтардан үйреніңіз. Шаһарда күйеу жігіттерге арналған
курс ашылды. 15-тегі жасөспірім бұл танымды ортадан нені менгеріп, жігітке тән нендей тұлғалық дүниелерге машықтанып шыға алады. Шолпан есімді Елорда тұрғыны жазықсыздан жазықсыз неге 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол түрмеде отырып ақ бірнеше жылдың ішінде өзін қалай ақтап шықты. Батыр ананың бостандыққа шыққанын кейінгі өмірі қалай өзгерді. Дәл осы сұрақтардың жауабы бүгін айналайын бағдарламасында сағат 14:00-де хабар қосулы болсын. Дей отырып, құрметті көрермен, бүгінгі эфирімізде өз мәресіне жетіп қалған екен, бірақ біз аттан құласақ та салттан құламайтын халықпыз. Дәл солай эфирде де салтымыздан айнымай, эфир соңында назарларыңызға камер шоудан тағы бір эпизод ұсынамыз. Қабыл алыңыздар, сөзін білсеңіз қосылыңыздар. Рамазан Амантай. Гоу. Я, құрметті көрермен, сіздер де барынша негативтен алшақ болып, күніңізді жемісті жеңісті өткізіңіздер деген тілектеміз. Біз сіздермен бүгінге қоштасамыз, бірақ ертең таңғы сағат 7 мен 10 аралығында сіздерді дәл осы жерде хабар арнасында күтеміз. Біздің дайындаған сіздерге қызықты ақпараттарымыз, сюжеттеріміз және де осындай әдемі кавер-шоуды үзінділер сіздер үшін күтеді. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі шығарылымы аяқталды. Айналамыздағылар аман, төңіректегілер түгел болсын. Оян да хабарлығыңыз. Сау болыңыздар. Оян.